Ассалаум алейкум, дархан дала еле, қайырлы таң. Құрметті көрермен, бүгінгі арайлап атқан таңымыз қайырлы болсын. Бейсенбі, берекелі болсын. Я түні бой жинаған энергияңызды жақсылыққа жұмсауға біз өзіміз шерықпал өтеге тұрсамыз. Студияда Алмас пен Жұлдыз. Ендіше, кім қалай оянды топтамасын бастаймыз. Бүгін екі салмақта әлемнің бұрынғы чемпионы, қазірде ESPN сарапшысы Тимоти Брэдли әр салмақта ең мықты үш боксшыны атап өтті. Ол Головкинді орта салмақтағы боксшылар рейтингінің басына қойды. Брэдлидің пайымдауынша, орта салмақтағы үздік үштік гені Джермал Чарло және Хайме Мунгвия екен. Ал екінші орта салмақтағы үш боксшы олар Сауль Канело Альварес, Дэвид Бенавидес және Димитриус Андраде. Ал Геннадий Головкин барынша күш қосып жатыр. Қазір жаттығуға ерекше ден қойған, осы орайда дайындық барысын көпшілікке бөлісті. Естеріңізде болса, 17-ші қыркүйекте әйгілі Гена мен Канелоның жұдырықтасуы болады. Мына жаттығу қызу жүріп жатыр. Біз Генаға сенеміз әрине де. 17-ші қыркүйекте жексенбі күні әдеттегідей барламыз, ойнамыз таңертең Гена үшін. Жалғастырсақ, бүгін сондай-ақ Ұлы Британия тұрғыны Кейт Джейден 106 күн қатарынан 106 марафон жүгіріп, Гиннестің рекордтар кітабына кіріп оянды. Джейден күніне 42 шақырым жүгіруді өткен жылы 31 желтоқсанда бастаған екен. Я бастапқыда британдық 95 марафонды қатарынан жүгірген америкалық Элис Кларкқа тиесілі бұрынғы рекордты жаңартпақ болды. Кейін Кейт сериядан Ұлыбританияға дейін босқындар жүре жүретін жолды таңдаған. Ол осылайша сапар барысында жүгірумен қатар мұқтаж жандарға гуманитарлық қаражат жинады. Кешелі бүгін Елорда Венецияға айналды. Ал елордалықтар көлкіген су кешіп оянды. Нөсерден кейін қаланың әрбір жеріне су тоқтап, көлікте адамдарды әбігерге әбден түсті. Алмас, бұл бірінші рет болған жағдай емес. Елордалықтар бұған әбден үйренген сияқты. Жаңбырдан кейінгі су басқан бас қаланың көшелерін видеоға түсіріп, әлеуметтік желіге жариялап жатыр. Әкімдік су соруға 50-ден астам техника жұмылдырылды деп отыр. Бірқатар көшелерде нөсер кәрізін кеңейттік дейді. Алайда жыл сайын нөсер жауса, елорда су үстіндегі қаладай көлшік суға толып шыға келеді. Синоптиктер 11-13 тамызға арналған ауа райы болжайды. Елдің басым бөлігінде жаңбыр жауып найзағай ойнайды. Әсіресе республиканың солтүстігінде, шығысында, оңтүстік шығысында қатты нөсер болады. Кей жерлерге найзағай бұршақ жауы, дауыл соғуы мүмкін. Дейді, сонда аяқ тағы бір ақпаратпен бөлісіміз келіп тұр. Бүгін 70 мыңнан астам түлек мемлекеттік грант иеленіп, қуаныштары қойнына сыймай оянды. Одан бөлек биыл халықтың әлеуметтік осал топтарынан шыққан балаларға берілетін гранттар саны да көбейтілген. Білім гранттары конкурсына барлығы 80 мыңға жуық өтініш түскен. Құжат 13 және 22 шілде аралығында қабылданды. Көп балалы немесе толық емес отбасыларынан шыққан сондай-ақ ерекше білім беруді қажет ететін балаларға биыл барынша грант бөлінді. Сондай-ақ ауыл жастары мен ұлты қазақ басқа ел азаматтары үшін де квота қарастырылды. Түлектерге құтты болсын дейміз, оқуларыңызды жақсы оқыңыздар. Ал алдағы 3 сағатта құрметті көрермен Гиннес рекордтар кітабына енген қазақстандық иллюзионист кім? Трансформациялық ойындар дегенде күріш қағазынан ас қалай дайындалады? Осы және өзге де қызықтар сіздермен бірге, барлығымыз бірге куә боламыз. Ендеше кеттік. Шілдеде қазақтар неге жаппай шетелде демалды? Памуккаледегі Клеопатра бассейні расында адамды 10 жылға жасартама. Гоги Энерджайзер бүгін садаға туды үйренді. Дайындаған қызықтарымыз өтте көп. Құрметті көрермен, қайырлы таң дейміз. Ендіше қызықты ақпараттар легін бастаймыз. Құлақ түріңіздер, теледидардың дауысын шығарыңыздар. Биыл шілдеде демалыс пакетін ұсынған әртүрлі елдерге 96588 адам демалып қайтқан. Өткен жылғыға қарағанда биыл шетелде демалғандар көбейген, былтыр олардың саны 67511 адам еді.
Оның ішінде ең танымал бағыттар Түркия, Біріккен Араб әмірлігі және Мысыр болған. Биыл демалысқа кеткендердің жартысынан көпсі Түркияның таңдаған. Олардың саны 59520 адам. Пакеттік турлардың сұранысы бойынша... 40 миллионнан аса турист келеді екен. Осы суреттерді осылай көрсетті, ешкім жоқ сияқты. Шын мәнісінде қарайтын болсаң, мына бір 8000 шақырымның бойына орналасқан. А, мынау, міне, Тажмахал. Тажмахал, осы жерге бір барып көргім келіп жүр менің. Арман. Я бұл Агра қаласында орналасқан, оны салуға 12 жыл уақыт кетті. Тажмахалдың ішінде сіз екі қабірді көре аласыз. Шах-Джахан мен оның әйелі Мумтаз Махал. Бұл күмбезді ғимараттың биіктігі 74 метрге жетеді. Әр бұрышында 41 метрлік мұнарасы бар. Қабырғасында мыңдаған асыл тастардың оның ішінде агат пен малахиттің құймалары бар. Күннің әр мезгілінде мәрмәр өзінің түсін өзгертеді. Таң атқанда қызғылт түсте, ал ай сәулесінің астында күміс. Қарашы мына суретті. Ал мынау бұл білмейді екен мына жер. Қай жер? Еліміздегі Бекет Ата бекеті. Бекет Ата өмірінің соңғы кезінде тұрғызған мешіті Маңғыстау облысы Қарқия ауданы Жаңаөзен қаласынан оңтүстік шығыс бағытта 180 километр шақырымда орналасқан. Мешіт табиғаты көркем, оғланды жерінде аяқ ортасты тау шатқалының терең орта қабатынан ойылып жасалған. 4 бөлмеден тұрады. Халық ең көп баратын жер. Енді мынау, бұл енді кім білмейді? Мен білмеймін десең. Хеопс пирамидалары. Ең көнесі біздің заманымыздан бұрын, біздің заманымызға дейін 27-ші ғасырда Джосер перғауының қабір ретінде салынған еді. Ол қазірдің өзінде шамамен 4700 жаста. Ежелгі Египетте 138 пирамида бар, бірақ олардың көпшілігі қатты зақымдалған. Олы Гиза пирамидасы, яғни Хеопс пирамидасы. 3000 жылдан астам уақыт бойы жер бетіндегі ең биік ғимарат болып табылады. Және бұл не? Біздің санат барған жер екен. Қиын Керіш каньоны. Немесе Марс деген атау бар каньон, қызыл топырақты өркештелген адырлардан қызғылт сары, ақ, көк және басқа да сан түрлі топырақты мұнаралардан тұратын ерекше шатқал. Орналасқан жері Шығыс Қазақстан облысындағы Қиын Керіш шатқалы аудан орталығы күршімен 120 шақырым жерде Ертіс өзенінен өтіп, күршім ауыл арқылы жүру керек. Ол жерге біздің жалғыз жолаушы, жаңа өзің айтып кеттің, әріптесіміз Санат барған. Ал мынау енді дәптерлердің суретінде жапсырылып тұратын мектепте оқыған бесінде Миландағы Дуомо ғибадатханасы. Бұл ғибадатхананың құрылу тарихы оның сәулеті сияқты да қызықты. 400 жылдан астам уақыт бойы салынған. 400 жылдан астам уақыт бойы салынған. Біздің әлерті де бітпесе осы сияқты өзге елдерде бір жаңалықтар бетінде көрсетілер әлімге дейін салынып жатқан. Бұл ежелгі Эфес қаласы Измерге жақын. Онда ең ежелгі 3 кітапхана бар, соның бірі Целси кітапханасы. Кітапханың қабырғалары ерекше сақталған, туристердің келуі жағынан 3-ші орын алады бұл жер Түркия бойынша. Соңғы түйінде Түркиядағы ең ежелгі кітапханамен аяқтап жатырмыз. Жалпы Түркияда 40-қа жуық амфитеатр бар, яғни ол Түркияның кез келген қаласында бар деген сөз. Олардың көбісі ежелгі Римнен қалған, кәдімгі гладиаторлардың шоуы өткен, сахнасы 10 мың адамға арналған және көбісі қабырғалары бозылмай сақталған екен. Соның бірі Памуккале, ол үлкендігі жағынан Түркиядағы 3-ші амфитеатр. Осы театр және әйгілі Клеопатра бассейні туралы толығырақ Серікгүл Сұлтанғажы айтып береді.
Памуккале аппақ шатқалымен ғана емес, аңызға айналған Клеопатра бассейні ежелгі Иераполис қаласымен әйгілі. Бұл жерге бір күнге ат басын бұрсаңыз, бар қызықты аралап бітпейсіз. Сондықтан бірнеше күнге арнайы жоспарлап келіңіз. Термальды бассейн ең алдымен жанға дауа. Сондықтан мұнда туристер емделу үшін арнайы келеді. Бассейндегі судың температурасы жыл бойы плюс 35 градус. Қайнар бұлақтарды ең алғашында ежелгі римдіктер пайдаланған. Алғаш салынған монша бассейндерде рим ақсүйектері демалған. Ал Клеопатра туралы аңыз бертінде пайда болған. Мен қазір әйгілі Клеопатра бассейнінің қасында тұрмын. Түрік ағайындары негізі бұл бассейнге түсеңіз 10 жылға дейін жасарасыз деген аңыз әңгіме айтады. Оның қаншалықты шындық екенін білмедім. Жалпы бассейннің аты Клеопатра болғанымен негізі бұл бассейнге Клеопатра түспеген. Бұл осы өңірге туристерді тарту үшін ойлап табылған аңыз әңгіме екен. Ал күннің ыстығында құдықтан ішкен судың дәмі таңдайыңызда татиды. Күн деген ыстық. Әжерде ерекше су бар, дәмін ішіп көрсеңіздер. Минералды су кәрінде жер астына шығатын. Дәмі керемет. Тамаша. Бассейннен шығып, сәл жоғары жүрсеңіз, осында ежелгі римдік қаланы көресіз. Ежелгі деген аты болмаса, әсіресе бұл жердегі театр еш бұзылмаған. Иераполис Анадолы жеріндегі үлкендігі жағынан 5-ші тарихи қала. 2000 жыл бұрынғы қалпын сақтаған. Онда Аполлон, Дион сынды құдайлардың храмдары бар. Сондықтан тарихта қасиетті қала деп те атайды. Театр үлкендігі жағынан туристерді тартады. Қабырғалары еш бұзылмаған. Сахна да сол қалпында. Ал сахна мен көрермен арасына қойылған кедергі жабайы жануарлар мен гладиаторлардың шайқастары үшін салынғанымыз. Гладиатор фильміне көрген фильмін көргендерім мына бір жаңа кадрлар Памуккаледегі амфитеатрда 10 мың адам. Кей қалаларда, енді ашып болса да шындық, бізде әлімге дейін 5 мыңдай адам сыймайтын стадиондар бар. Сол кездің өзінде Памуккаледе 10 мың адам сиятындай амфитеатрлар болған екен. Енді шетелдік саяси ақпараттарға ойысақ, ақырындап Жапония үкіметі толық құрамда отставкаға кетті. Алайда үкімет мүшелері жаңа министрлер кабинеті құрылғанға дейін өз міндетін атқара береді. Ал жаңа құрам жақында жарияланады. Бұған дейін Жапония премьер-министрі Фумио Кисада ел үкіметі мен жетекші партияда кадрлық өзгерістер болатынын айтқан. Бұрынғы министрлер кабинеті жаңасы құрылады жақында жарияланған кезде біз міндеттерде дәл осылай бөлісеміз. Қысқаша ғана айта өтейін. Ал Илон Маск әйгілі өнертапқыш электромобиль өндіруші компания Tesla-ның 6,19 миллиард долларлық акциясын сатты. Жалпы 5-9 тамыз аралығында шамамен 7,192 миллион акция сатқан. Қазір ол компанияның 155,004 миллион акциясына ие. Бұл Reuters бағалау бойынша 15%-дан аз. Соңғы 10 айда кәсіпкер Tesla акцияларын жалпы сомасы 32 миллиард долларға сатқан. Соңғы сатылым сәуірдің соңында болды. Ол кезде 8,14 миллиард долларлық акциялар пакеті сатылды. Осыдан кейін Маск бағалы қағаздарды сатуды тоқтатқанын айтты. Алайда Twitter-мен болған келісөздер Tesla есін ойын өзгертті. Биыл ол Twitter-дің 100% үлесін 44 миллиард долларға сатып алатынын айтты. Бірақ шілденің басында келісімінен бас тартты, өйткені Twitter Маскқа қажетті ақпаратты бергісі келмеген.
Атап айтқанда, платформадағы жалған аккаунттар мен спам туралы хабарламалар. Илон Масктың командасымен бөлсілмегенін, сондықтан кәсіпкердің сайттың іскерлік әулетін бағалай алмаған айтылған. Корпорация Маск әлеуметтік желіні сатып алу туралы шешім қабылдағаннан бері Твиттер акцияларының құны төмендеген. 13 шілдеде Твиттер миллиардерді келісімді аяқтаған үшін Маскты сотқа берді. Маск соттан құжаттың егжей-тегжейлерін жарияламауды сұрап, қарсы шағым түсірді. Уф, айтып отырып, ауызыңа сыймай кетеді. 44 миллиард, 6-да 9 миллиард деген сияқты, иә. Бірақ осындай. Енді бізде қазір Нидерланд халқы туралы, оған дейін біздің әріптесіміз Мағжан Үйсінбаев келіп тұрген ғой. Әлем жаңалықтар тақырыбын тізбегін жалғастырып берсін. Мағжан, қайырлы таң. Қайырлы таң, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Басында арқанның үстінде жүріп келе жатқанымда жел қатты соқты. Кішкене қиналып кеттім, өйткені жел шеттен соғып жатты. Мен соңғы 200 метр қиын болады деп ойладым. Бірақ жел басылып жолым болды. Шаршасам да оны оңай өтіп шықтым. Енді бұл шығеттерім ауырып тұр. Ал мексикалық суретшілер елдегі жергілікті мономалистердің қозғалысын жаңартпақшы. Олар заманауи қылқаламдардың көмегімен өткен ғасырдың басындағы мурализмді сәнге айналдыруды көздеп отыр. Бұл істі қолға алған Сикерос мурализм мектебінің ұстаздары мен студенттері. Біз мурализмді тарихты өткен кезеңді айтып беретін қимылдамайтын бір дүние деп түсінеміз. Оның әр қайсысы белгілі бір жердің орынның оқиғасын баяндайды. Кез келген қаланың ауданының тарихы үшін осы өнер қажет. Сондықтан осы істі тоқтатпаймыз. Ұстаз Хесус Родригес Ареволаға дәл қазір 3 шәкірті қосылды. Бір мақсатты көздеген ұжым өз күштеріне сенімді, халықтың назарын әлі өзімізге аударамыз дейді. Өнердің қандай түрі болмасын құлдырауы болады. Өйткені бұрынғы буын қалып, жаңасы келеді. Тағы саяси тарихи фактілерде Мексикадағы мурализмнің 1920 жылдары құлдырауына себеп болды. Суретшілер қабырғаға өзекті тақырыптарды түсіреді. Бұл соғыс, әділетсіздік, теңсіздік және 21-ші ғасырдың басты проблемасы климаттың өзгеруі. Өнер иелеріне мемлекет тарапынан әзірше ешқандай қолдау көрсетілмеді. Оларға қаржыны тарих пен өнерді қолдайтын бірлестіктер жіберіп тұрады. Бірақ ол жеткіліксіз дейді олар. Суретшілердің жұмысын қала тұрғындары ұнатып жатыр. Қай жерге барсаңыз, әр бұрышта әдемі суреттерді көресіз. Адамдарға ұнап жатыр. Сары немесе сұр қабырғаны көргенше, осындай әдемі бейнелерді көрген күшті емес пе? Мексикадан тағы бір жаңалық, елдің байырғы халықтары жиналып, халықаралық үндістер күнін атап өтті. Мексикадағы Зокалу алаңында Атоми, Масахука, Трики сияқты әртүрлі ұлттар бас қосты. Қатысушылар би билеп, ән айтып, өз халқының мәдениетін қала тұрғындарына таныстырды. Бұл мавырлар мен крешілердің бие. Осы бие арқылы біз испандықтардың Ислауаке құдайы туралы қандай ойда болғанын біле аламыз. Өз діндерін қалай алып келгенін де бие арқылы көрсетеміз. Үндістердің халықаралық күні олардың проблемасын насихаттау үшін бекітілген. Біріккен ұлттар ұйымының деректеріне сүйенсек, дәл осы күні ұйым үндістермен алғаш рет ресми кездесу өткізді. Бүгін біз халқымыздың мәртебесін асқақтатамыз, календа өткіземіз бұл фольклор фестивалі. Оған барлық үндістер қатысады, әсерлі көрініс болады. Бүгінге осы, басқа да қызықты жаңалықтарды сіздерге әріптестерім айтып береді. Хабар арнасынан алыстамаңыздар, күндеріңіз сәтті болғай. Мағжан, рахмет, құнды ақпараттарыңмен бөліскеніңе. Құрметті көрермендер, біз өзіміздің бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Енді осындай керемет шетелдік жаңалықтардан кейін өзіміздің елімізге оралып, әдемі кадрларды көрейік.
Я құрметті көрермен, қандай жағдай болмасын, осы бір сәт табиғатқа үңілсеңіздер барлығын ұмытуға болады. Яңыз? Төрткіл дүниені селт еткізер, таңғалдырар дүние көп ақ. Соның бір қатар жануарлар әлемінде болып жатыр. Әріптесіміз Ердананың айтуынша, флора мен фаунаның біз білмейтін қызықтары жеткілікті дейді. Ендеше көрейік. Әлемде талай қызық бар, оянда Қытайға аттан. Осылайша ысқырып тауықтардан тұратын тобын тайлы тұяғымен түгендеп, шыңжаңдық шаруа шілденің шіліңгірінде шектен шыққан шегірткелермен шайқасқа шығады. Бұйрыққа берік қанаттылар қожайынның айтқан жеріне барып, зиянкестерді жансыздандыру операциясыменен алысады. Мамыр айында жәндіктер бой бермей кеткен соң, қолжалық агросектор мамандары шапшан қозғалатын іле тауықтарын осы жерде өсіруді жөн деп тапқан. Шешімдері ойдағыдай нәтиже беріп, тауық иелеріне бір оқпен екі қоян алып беріп отыр. Шегіртке жоқ, тауық тоқ, жұмыртқа көп, көйлек көк. Ал мұна сүйкімді секіргіш өрмекшілерге шыңжаңдық шеберлерден төніп тұрған қауіп жоқ. Қайта олар тауықтардың емес, ғалымдардың назарын өзіне аударды. Констанс университеті мамандарының айтуынша, бұл жәндіктер өрмек тоқып, секеңдеп секіруден бөлек, ұйықтап жатып түс көруі мүмкін екен. Біз секіргіш өрмекшілердің әрекетін бақылап, олардың түнгі демалысы кезінде ұйқы сұраған адамдарша әлсін-әлсін қозғалып тұратынын анықтадық. Көз ашылмаса да көз ішіндегі көру мүшелері қимылдайды. Адамдар түс көргенде солай болады. Енді олардың миы адамдыкіндей күрделі болмаса да түс көруге жетерлік қуаты болуы керек. Меніңше олар түс көреді. Біз оның ақ-қарасын ажырату үшін тағы біраз ғылыми зерттеу жұмысын жүргізуіміз керек. Егер расымен түс көрер болса, өрмекшілер не көру мүмкін? Түсіне бір майлы шыбын не шырынды шірке егірер, немесе өзге секіргіш өрмекшілер кіреді деп ойлаймын. Себебі еркегі ұрғашысы алдында секіріп билеп, қыр көрсететіні бар. Сондай бір романтикалық дүние көрер. Ал қорқынышты түс көріп жатқан мына бегіл күшіктері енді қауіпсіз ортаға оралмақ. 4000-ға жуық осы тұқымның иттері қара сауданың құрбандарына айнала жаздаған. Оларды Вирджиния штатындағы Envigo RMC жауапкершілік шектеулі серіктестігі зертханалық сынамалар жасайтындарға сату үшін заңсыз өсіріп келген. Нашар жағдайда жатқан жануарлардың біразы өлі табылса, біразында ауру не жарақат бар болып шыққан. Қазір оларды гуманитарлық қоғам ұйымы құтқарушылары реабилитациядан өткізіп, жаңа қожайын тауып беруге әрекет жасап жатыр. 4000 деген үлкен сан. Барлық жануарды құтқарып алып шығуға, пана тауып беруге 60 күндей қажет. Осы мәселені ашкерелеуге зор үлес қосып, үнімізге құлақ түрген әділет департаментіне рахмет айтамыз. Заңсыз саудамен ақша жасамақ болған компания енді сотта жауап бермек. Оянда жаңалыққа анық бол. Қайырлы таң. Тағы да қайырлы таң дейміз. Біз бүгін күн сауалына дайындаған сұрағымыз сіздерге. Сізді қандай әрекет жігерлендіреді? Құрметті көрермен, өзіңіздің ой-пікіріңізбен бөлісіңіз. Бәлкім қандай да бір мотивациялық кеңестер бересіздер. Экранда көрсетілген нөмірге міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз сіздерді күтудеміз. Ал алмасуған дейін біз. Дұрыс жігерлендіру тақырыбын көтергеннен кейін, біз өзімізше сізге 12 мотивациялық кеңес айтып өткіміз келеді. Ең бірінші ол позитивті көңіл күй. Десем, сіз келісетін шығарсыз, мотивацияда көтеріңкі көңіл күй өте маңызды. Егер үнемі ізденіп, талпынып, алға ұмтылып жүргіңіз келсе, тек жақсы істер туралы ойлап, мақсат қойып соған жету үшін көңілді болу өте маңызды. Және өзіңізге ұнайтын ғана іспен айналысу. Сіз одан табыс табасыз ба, таппайсыз ба, ол маңызды емес. Өзіңіз қалаған іспен айналысу арқылы өзіңізге қуаныш сыйлайсыз. Жүрек қалауымен жасалған әрекет адамға керемет мотивация береді. Үшіншіден, бір орында тұрып қалмау керек. Бағыт әрқашан ауысып отырғаны дұрыс, мүмкіндігінше өзгеріс жиі болған дұрыс.
Бұл да, мотивация. Әрине. Және кез келген нәрсені қиындатпау. Айналам не дейді, мағана атақ керек еді, немесе өзіңіз жоспар құрып, соның соңынан шар құрып қиналмау керек. Бір сөзбен айтқанда өмірді күрделендірмеу қажет. Ең үлкен мотивация ол әрине де спорт. Егер күйзелістің белгілерін байқап, өзіңізді нашар сезінсеңіз, жүгіру немесе спорттың кез келген түрімен айналысу керек. Я рас менде жүгіру, спорт керемет. Оған қосқым келеді. Кішкентайларың бар болса, олардың артынан жүгіру өзінше бір спорт. Я тағы қоса кететінім, таң қалмасқа амал жоқ, тамақтанудан да мотивация алуға болады. Құнарлы, әрі пайдалы ас ең әуелі көңіл күйге, сосын жұмыс күнінің өнімділігіне әсер етеді. Суды көбірек ішіңіз, көкөніс пен жеміс жидек көбірек тұтынуға тырысыңыз. Ішкі ағзаны тазалауға тырысыңыз. Я бұл да мотивация. Жақсыдан үйреніп, жаманнан жирену. Яғни бұл пайдасыз телебағдарламалар мен ұзын сонар телехикая қарауды қойып, өмірге орынсыз өкпілуден арылу. Біреуді сынап мінеуден тыйылу керек. Мұның бәрі алтын уақытыңызды босқа өлтіреді. Одан да бос уақытыңыз шаға қалса, оңай шаға алып, өмір туралы ойлануға машықтануға жет. Және де таң сағат 7 мен 10-ның арасында оян таңғы хабарын қосып қою керек хабар арнасында. Өте дұрыс айтасың. Және де өзіңізді дамыту, және әрқашан дамыту бұл ең үлкен мотивация. Ол үшін пайдалы әрі жігерлендіретін кітаптар оқуға жет. Үнемі ізденіс үстінде болған абзал. Табиғат аясына шығып, саф ауамен тыныстау қашанда денсаулыққа пайдалы. Гармония мен әлемнің сұлулығын сезіну арқылы ми тыныған. Мидың тынығы бұл таптырмас мотивация. Әрине. Одан кейін мотивация беретін фильмдер қараңыз. Біздің өмірімізде киноның орны бөлек қой. Мотивация беретін қаншама тағдырлар туралы фильмдер бар. Соларды көріп, ой түйген маңызды. Мұндай фильмдерден кейін бірден көңіл күйіңіз көтеріліп, пайдалы бір іспен шұғылдануға ынталанасыз. Мен осы фильмдердің мен кеше ғана алып шықтым, «Happy End» деген бар ғой біздің барлығымыз, Голливудтан шыққан түсінігі екен сол, оны арнайы зерттеу жүргізген кино мамандары. Яғни, сіз қандайда бір фильмді көресіз ғой, оның ішінде кез келген байвик америкалы, сол бір 90 жылдары түсіріліп бастаған, барлығы жақсы, сол жақсы біткен фильмді көрген көрермен не ойлайды екен? Яғни, менің басымнан да мына фильмнің кейіпкерінің басынан өткен сияқты қаншалықты қиындықтар болса да, соңы бәрі жақсы болады. Яғни, барлығы жақсы болады деген өзіміздің қазақта да сөз болды. Бәрі жақсы болады. Сабыр сақта, сабыр түбі сары алтын деген ойға сол фильм арқылы көрерменді итермелеген. Яғни, кез келген хэппи эндті көрген көрермен менің де өмірімде осындай қиындықтар болып жатыр, бірақ соңы міндетті түрде жақсы болады деген ойға келеді екен. Енді осы орайда біз ары қарай мотивация беретін бірнеше фильм туралы да айта кеткіміз келіп отыр. Ол жасырын фигуралар, яғни біздің прокатқа скрытые фигуры деп шыққан фильм африка-америкалық әйелдер тобы НАСА-ның алғашқы ғарыш миссиясын ұшыру үшін бір қатар математикалық есептеулер шығарады. Жарсады, шығарып жүріп жарсады, бұл жерде мәселе тек есеп шығаруда ғана емес. Джим Кроудың заңы бойынша адамды екіге бөлді, ақ және қара деп, өзіңіз жақсы білесіздер, оның ішінде нәсілді адамдарды қорлаудың небір түрлері болды. Ақ адамдармен бірге отыруға, білім алуға, бірге жүруге, бір университетке баруға болмайды дегендей. Бұл фильмде көргендеріңіз бар шығар, араларыңызда бір сәті бар, өте ауыр тиетін. Осы екі қара нәсілді НАСА қызметкерлерін үнемі бір кедергілер күтіп тұрады. Соның ішінде жұмысқа кешіп қалатын бір сәттері болады, жиналысқа кешіп қалатын сәттері болады. Сонда неге кешігесің деген кезде, сіздер қара нәсілділерге арнап қойған әжетхана өте алыс орналасқан дейді. Яғни ақ нәсілдермен бірге көруге болмайды, мен ол жерге барып келем дегенше бір сағатым өтіп кетеді дейді. Деген сияқты проблемалар бар. Өте фильм жаңа мен айтқандай мотивация беретіндей хэппи эндпен аяқталады. Шынымен тарихи шынайы оқиға желісінде таспаланған фильм. Алмас, ал менің мотивациялық сынатын фильмім ол «Бақытқа ұмтылу». Неліктен мен бұл мотивациялық фильмді көремін деп шештім. Біріншіден, бұл бір неше көркемдік шегіністері бар өмірбаяндық фильм. Әңгіме төңірегі бейжалық брокер Крис Гарден
есімді адам туралы болады. Екіншіден, бұл фильм адамның өмірден алынған мақсат қойғанда не істей алатынын көрсетеді. Сіз өмірде қалай жетістікке жете аласыз, және ол үшін не істеу керек, мұнда ол нақты мәліметтер мен әрекеттерде анық көрсетілген. Больше ждать. Завтра утром я должен вас выселить. Я до сих пор помню, как это было. У меня оставался $21 на счету. Это был мой последний шанс чего-нибудь добиться. Ты должен мне верить, да? Я получу хорошую работу. Уилл Смит өзінің ұлымен фильмге түскен, ең алғашқы фильмі. Оскарға ұсынылған еді бірнеше рет. Және тағы да бір фильм, барлығын өзгерткен адам. Беннет Миллер түсірген өмірбаяндық спорттық драмалық фильм, басты рөлде Брэд Питт ойнайды. Бейсбол командасының бас менеджері қаражаты жоқ кедей болса да, атақты командада мықтылармен бәсекелесе алатын команданы армандайды. Қолында бардың бәрін тәуекелге тігіп танымал әрі мықты спортшыларға, тәжірибелі бақылаушыларға қарамастан мүмкін емес нәрселерге қол жеткізеді. Сол арманына әрине де жетеді. Фильм Оскар сыйлығының 6 номинациясын, Британ академиясының 3 номинациясын, Алтын глобустың 4 номинациясын және экран актерлер гильдиясы сыйлығының 2 номинациясын жеңіп алған екен. Енді келесі фильм ол Шоушенкадан қашу. Ол әйгілі жаңағы фильм, көп біздің көрермендерді көрген. Бұл деген 1982 жылғы Стивен Кингтің Рита Хейвард пен Шоушенктен қашу романына негізделген Франк Дарабон жазған және түсірген американдық драмалық фильм. Мұнда кінәсіз болса да өмір бойына сотталған банкир Энди Дюфреннің Тим Робинс Шоушен түрмесіндегі өмірі баяндалады. Бұл айтпақшы бар ғой, осы фильмнің қысқаша бір тарихын айта өтейінші. Бұл ешбір марапаты жоқ фильм, бірақ қаралым бойынша әлемдік деңгейдегі рейтингте ең үздік фильмі. Себебі бір ғана, дәл сол жылы ең күшті қаралым бойынша, қазір мен өтірік айтпай қой, несіме түсіп тұрған жоқ, ең хит фильмдер болады, қаралым бойынша әлемдік рейтингке енген фильмдер шықты да, осы фильм марапатсыз қалып қойды, ең қызығы. Бірақ мотивация бермейді деген сөз емес, ол жұлдыз айтқандай расымен де. Енді мотивация беретін фильмдердің ішіне менің атым Қожанында қостым. Қожаның өздеріңіз білесіздер, бір айнаның алдына отырып алып, өзін-өзі жүгіре салуы, жігерлендіруі, есеп беруі нағыз мотивация бұл осы бір сәт. Оның орнына жарамай, мұның тәртіпсіздік, ұят болады деген сөздер айтып. Қазақ әдебиетінің классигі Бердібек Соқпақбаевтың шығармасы желісімен. Естеріңізде болса, иә, бұл ең менің сүйікті фильмім. Қайта-қайта көремін, шаршамаймын. Әсіресе мынау осы сәт құрбақаны салып. Қорқытқан сәті. Әр кадры бір ерекше ғой. Санжар ағамыз бізде студияда қонақта болды. Келу себебі елордамызда Қожаға арналған орталық жерге саябағында, жетісу саябағында ескерткіш орнатылды. Дәл сол айнаға отырып алып, өзін-өзін жігерлендіретін сәті монумент ескерткіш ретінде қойылды. Я мен осы жерде көрермендерге бір көп жерде айта бермейтін фактымды өзім айта кеткім келеді. Менде Қожа секілді айна қарап көп жиі өзіме мотивация беріп отырамын, жігерлендіріп отырамын. Не деген сөздермен мысалы? Мәселен, қолыңнан бәрі келеді, қорықпа. Не тұрады саған бес барма? Қамыр жай жібересің, қолынан бәрі келеді, ерінбе деп па? Иә, ерінбе, ең бастысы ерінбе деп. Және мен тағы мына нәрсені айтқым келеді, осы 12 мүшесі түгел бола тұра, салын суға кетіп, қайғырып, өмірден түңіліп кететін жандарға «Скафандр и бабочка» деген фильмді көруге кеңес берер едім. Бұл фильмді Жан Доминик Бобидің өзі жазып кеткен кітабының желісі негізінде түсірілген. Ол атақты француздық журналист. Боби бұл кітапты кәдімгі журналист, бұл инсульт алады. Барлық жері инсульт алғаннан кейін сол жақ көзі ғана жұмыс істейді. Сол жақ көзімен-ақ ол қасындағы қыбырлату арқылы қасындағы медбекеге айтып, осы кітапты жазып шығады. «Скафандр» ішінен шыққан көбелек. Мен бұл фильмді көрмеген екенмін.
көріңіздер, Алмас. Расымен де денсаулығыңды бағалауға бір сәт есіңе түсіретін фильм сияқты. Енді расымен де 12 мүше деп айтып отырғаннан кейін, расымен де кейде біз ол жайында айтып өреміз, оны тас түскен жеріне ауырды тиеді дейміз, сол сияқты. Біздің Құдай берген де өмірде ондай жандардың көбін жақсы біледі әріптесіміз. Мысалы, Ақмарал Науатбек дзюдодан Қазақстан Республикасының сан мәрте жеңімпаз атанған, халықаралық чемпионаттарда жүлдегер атанған, олимпиадаға дайындалған еді, бірақ көзі сыр берді. Дәрігерлер енді дзюдоны таста деген, бірақ Ақмарал Науатбек қазірде татамиде жеңілмей, берілмей, қазір ол пара дзюдошы. Спортшы өз оқиғасын өз айтып береді. Дзюдомен мен 2010 жылы айналыса бастадым. Мектепке бапкер келген, қазіргі бапкерім Омар Марат Саруарылы. Ол мектепке келіп жарнама берді. Осындай дзюдо үйірмесі бар, келіңіздер қатысыңдар деп. Мен мектепте көбінесе ұл балалармен дос болатынмын. Сосын ұл балалар айтты, дзюдоға барайық бірге бәріміз деп, топ боп. Негізі ең алғашқы жарысым менде Ресейде өтті. Бір айдан кейін мен бір ай қатысып жүрдім. Бапкерім Ресейге алып кетті. Үшінші орынға ұтылып қалдым. Салмағым да жеткен жоқ, былай тәжірибем де жоқ. Сосын жылап болды, менде түк шықпайтын шығар деп жылаған едім. Бапкерім айтты, жоқ, келесі жарыс болады, бір айдан кейін, тағы бір айдан кейін жарыс болады, Лисаковск қаласында. Сол жерге барасың, ұтасың деді. Жеңдім. Мені ең есімде қалған, ол мен ең алғашқы жарысым шығар, шетелде болған, Қазақстан атынан шығып, құраман атынан шыққан. Ол кішкентай кадеттердің арасында мен ең алғаш жарысым Турцияда өтті, Кубок Европы. Сол жарыста мен бірінші орын алдым. Сол кезде барлық Қазақстан жанкүйерлер де, бапкерлер де таңғалды, қалай бірінші жарысқа барып, бірден бірінші орын ала салды деп. Загребте әлем чемпионаты өтті. Сол жарыста мен за выход в финал ұтылдым, сосын үшінші орынға да ұтылып қалдым. Негізі сол жарыста, сол бес алдым, сол жарыста негізі үшінші орынға қол жеткізуге болады мен. Жалпы финалға да шығуға болады, енді ары қарай кім біледі қалай болады, бірақ өзім қателік жіберіп қойдым. Сол күйі негізі әлем чемпионаты маған медалі бұйырмады. Сосын болды. Көзім сетчатка сұжытылды, проблемалар басталды, көзіме операция жасадым. Сүгізе операциядан кейін айтты, бұл дзюдон қою керек деді. Егер соқыр болып қалғын кемесе, онда қою керек деді. Сразу бірден операцияны жасау керек біріншіден. Одан кейін дәлші тренер көрсе алмайсың деді. Сосын жанкерлер бәрі жазатын, инстаграмнан жазады. Байды бәрі сұрап, қайда жоғалып кетті, неге күреспейді. Өте бір жаман сезінде болдым. Айта алмаймын, не болғанын көзіме. И өзім де шеше алмаймын, мен тастайын ба спортты, әлде қайтып кірсем бе деп. Сол. Бұл. Мен мамам, ол менің ең басты жанкүйерім. Мен мамамен сөйлестім. Не істеймін деп. Себебі мен білдім тастағым келмейтін. Бірақ енді бәрі шетінен айтып жатты, сен қалай соқыр болып қаласың ба, тастау керек шығар деп. Сол кезде мамам айтты, бәрі жақсы болып кететін шығар. Егер тастаған келмесе, күресе бер, мен әрдайым сен қолдайым деп. Сол кезде мен өзім үшін шештім, күресем деп. Бәрі айтады, сен әлі қаншама өмірің бар. Көзімді байқада, соқыр болып қалын келе ма, өмір сүрсеш деп. Менің бірінші ойым, өзім айтқан жоқ мұны адамдарға, бірақ өзім бірінші ойым андай болды. Дедон тастасам, бәрі бізде өмір аяқталғандай болады ғой деп. Себебі ол мен бүкіл мақсатым болды, 12 жыл бойы істеп, қалай мен тастай салам. Бұл әрі қарай не істеймін мен, өмірім қалай болады деген. Сол кезде маған пара дзюдо федерациясының тренері шықты. Мұнда мен ойланып қалдым, қалай мен, жоқ мен өзімнің салмағымда, өзімнің
жай дзюдодан ұтқым келеді деген. Мен жете алам ол не дәреже мақсатыма деп. Сосын бірақ туыстарым да бәрі айтты, сен пара дзюдон көргенінде жақсы болады шыр, кішкене көзіңді аясайшы деп. Жерейт деп көзімді тексердік, бір жарысқа барып қайттық. Сол жерде өзінің классификаторлары бар, адамдар шетелдік. Олар тексеріп, маған екі жылға қазірге допуск берді. Бірақ қазір жоқ, өмірім аяқталған жоқ, дзюдо да аяқталған жоқ. Пара дзюдо ол дәл сондай дзюдо ғой, маған ұнайды. Дәл солай жаттығып жүрмін. Себебі сен дзюдодан жеңесің ба, пара дзюдодан жеңесің ба, сенің әнұраның ойнайды. Сен мақтанасың өз елімен, өз әнұраныңмен, өз туымен қандай әдемі екенін, иә. Және жанкүйерлерің де бар. Парижде екі жылдан кейін, иншалла, алтын алғым келеді. Және әнұранды ойнатып, себебі бізде дзюдода болсын, пара дзюдода болсын, алтын жоқ. Иә, мүмкін. Сол үшін мен пара дзюдоға келген шығармын, кім біледі. Күйеуім туралы айтатын болса, ол да мен жанкүйерім. Ол негізі дзюдошы, я өзі де бірге мектепте оқыдық, бір залда жаттығамыз. Ең күштісі, егер олимпиада екеумде баратын болса, сол ең күшті болар еді. Ол дзюдодан, мен пара дзюдодан. Мүмкін пара дзюдоның тарихын өзгертетін шығар. Эфир басында, құрметті көрермен, мен айтып қалдым, трансформациялық ойын деген не? Оған дейін, біз оны жүргізетін, ойын жүргізетін маманды шақырмас бұрын, сізге мынандай сауал жолдағым келіп тұр, хабарласып, өз кеңесіңізбен бөлісеңіз болады. Ол қалаған табысқа жету үшін не істеу керек? Яғни, қалаған өз қаражатқа қалай жетуге болады? Яғни, жалақыңның өзің ойындағыдай кешіріңіздер, ақшаға келген кезде осылай жаңылып қалатын әдетім бар, десең. Өзіңізге айлығыңыз ұнау үшін не істеу керек? Осылай деп қортылайық, сұрақты тікелей эфир номері көрсетілген, хабарласыңыздар, тыңдауға дайынбыз. Ал қазір трансформациялық ойынның жаттықтырушысы Айжан Смағұлова ханымды ортаға шақырымыз келеді, қонаққа келіп тұр. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, Айжан ханым. Бұл да бір керемет мотивациялық ойын десем де болады, иә? Ал енді сіз өзіңіз қысқаша айтып түсіндіріңізші, трансформациялық ойын деген қашан пайда болған түсінік, ол не? Трансформациялық ойын негізі 1974 жылдары Тибет монахтарының ойнап жатқанда америкалық исследовательдерді соларын көріп, жаңағы не қандай таспен не ойнап жатқанын көріп, жаңағы қызық ойлып, жаңағы исследование жасап зерттейді, сосын ойын пайдаланады оларда. Яғни 70-ші жылдардың өзінде Тибет монахтары отырып алып, тастармен ойнаған ойын. Біздің күнімізге осы күйінде жетті қазір. Иә, қазір бір 3-4 жыл бойы біздің елімізде, мысалы да, Қазақ елінде осы ойындар қазір өте трендке айналды. Өйткені қазір өзін-өзі таны, өзін-өзімен жұмыс жасау деген тренд. Және бұл трансформациялық ойын не істеуге көмектеседі? Адамның өзін-өзін тануға және де өзімен жұмыс жасауға, қандай блоктар тұрғанын, қандай программа тұрғанын, өзін-өзімен жаңа өзін ойымен жұмыс жасауға. Яғни жалпақтығымен айтайыншы, мен кеше зерттей оқи отырып түйгенім, яғни егерде сізде ақшалай проблемаларыңыз бар болса, қандай сіздің бойыңызда проблема бар, блок бар, ақшаның ағымын ашуға көмектеседі. Және де одан басқа моральдық қандай да тұрғыда бір проблемалар болса, психологиялық. Оны да анықтап береді. Ойлаңызшы, ойын арқылы бұл ойында қанша адам қатысады, мынаның айналасына отырып? Негізі 6 адамға, 8 адамға максимум қатысуға болады, но 4 адам, 5 адам қатысса да. Біз қазір қысқаша етіп ойнап көрсек бола ма, менің қандай проблемам барын анықтау үшін? Болады, әрине болады. Бұл негізі бірақ қана түрі, мысалы, қаржылық жайында. Негізі ойында... Бұл қаржыға арналған ойын? Неше түрлісі бар, бұл қаржыға байланысты. Жаңағы сіз
дәл уақытылы келіп тұрсыз өте. Ендеше ойнап көрейікте, менің ақшалай проблемаларым неліктен пайда болып жатқанын көрейік. Сізге сұраныс керек, бұл запрос дейді, сұраныс керек бұл ойынға кіру үшін, және бұл ойын сізді кіргіземе екенін көрейік. Қандай екенін? Кіргіземе, кіргізбейме. А, ондай да бар ма? Иә, біріншіден сіз кіре аласыз. Қабылдай ма? Иә, қабылдай ма? Қабылдай ма? Кредиттерім қашан бітеді? Неге бітіре алмай жүрмін әлі? Бірінен кейін бірі. Тасты лақтырып көріңіз, кіргізеді екен. Иә, қай жерге? 1 3 5 және 7 саны шықса, кіргізеді. 1 3 7 5. Мен былай деп сұрайыншы, кредиттерімді кредитпен жабуды қашан қоямын? О, көрдіңіз бе? О, рахмет, кірдім. Және де сіз бір мынау тасты өзіңіз жүретін фишка қалдырып қойдыңыз. Қай жерге қойдыңыз? Тасты тоқтаңыз, тасты тоқтаңыз. Тағы да бір рет тағы да лақтырайын. Қай жерден бастайсыз? Так, 8-ші жерден бастайсыз. Старт дейді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 міне. Қасында осында ғой. Иә, энергия деген уровеннен бастайсыз. Так, енді жаңағы осы ойынға кіргенде, сіз жаңағы запросыңыз болды. Және де осы ойынға кіргенде қанша ақшаңыз бар, және де қанша сіздің возможностьңыз, потенциалыңыз бар сияқты. Екі рет тас лақтырасыз. Екі рет тас лақтырам. Бұл өмірде қазір бастапқы осы және де ойындағы ақшаңыз. Үш. Және де. Және тағы да бір рет лақтырам. Бір. Бір. Бір потенциал дейді. Бір потенциал. Бір возможность. Негізі, адамдар өмірге келгенде потенциалымыз өте көп қой, негізі. Просто біз өмір сүріп жатқанда тұрып жүрген ортамыз, ата-анамыздан алған программамыз бүйтіп ол жаңағы потенциалды бүйтіп тарлатып тастайды да. Біз өзіміз тарлатып тастаймыз негізі ол программамызды алып. Өзімізді өзіміз тежейміз. Әлеуетімізді өзіміз түріп тастаймыз. Иә, иә. Қазір енді менің әлеуетім бір ғана. Иә, ну, сонымен де ол возможность бар, мысалы, ол возможность деген ол мысалы өзіңіздің бір идеяңыз, сіздің ресурсыңыз, сіздің мысалы талантыңыз бар. Сол туралы. Мынау. Иә, ол тек қана бір жай ғана не емес. Жақсы. Так, енді мына фишкамен лақтырамыз. Ойынды бастаймыз. Энергия жерінен бастаймыз. Аха, 5 рет жүреміз. 1 2 3 4 5 көрдіңіз бе? Сразу энергия алдыңыз сіз негізі. Бұл амулет. Ең бастысы жаңағы бұл ойынның мәселесі 3-4 амулетті алу, жинау. Бұл жаңағы сіздің өзіңіздің запросыңыз болды ғой. Сол ойын уақытында сол 4 запрос, 4 амулетті жинасаңыз, запросыңыз уже көтеріледі. Иә. Болады. А, қанағаттанады деген сөз. Яғни мен осы ойын ойында. Жақсы. Және де емін істейін. Тағы да бір рет. Тағы да лақтырайын. Қалай ойлайсыз, неге сіз сразу энергия алдыңыз? Менің ойымша, енді проблемалардың барлығын шешу үшін үлкен энергия керек қой. Үш. Үш. Екі, үш. Аха, денежная яма дейді, ақшалы яма деп, құдық деп айтуға болады, иә? Атымдарымыз. Иә, ақшалы зынданда жатыр ма мен қасымда? Да, сон бір карточканы. Бұл негізі карточканы сіздер өзіңіз подсознательно аласыз, бейсанадан. Қандай тапсырма береді екен көріңізсің? Тапсырма дейді. Ақша сізге керек екен өз сезет дейді. 50% проявлен деген бұл мына ақша. Мына жерде кедейлік вирусы торына барыңыз дейді маған. Кедейлік вирусы. Кедейлік вирусы торына біз қазір барамыз мына жерге. Кедейлік вирусы деген өзі жаман екен. 20 жылдан бері вирус деген сөз. Онсыз да қорқамын. Кедейлік вирусы деген тіркес бар екен. Сізге тапсырма берілді бұл ойында, иә. Өзіңіздің мына ақшаңыздың 50% маған беру керексіз. 1,5 беру керек қой, иә. Менде 3 қой. Жақсы, 2 берейін. Қай жерге қорқамын? Мына жерге тастайын ба? Сосын қазір сіз 2 бердіңіз. Неге 2 бердіңіз? Енді 1,5-ға бөлінбейді ғой. Енді алуым керексің ғой. Енді жоқ, тоқтаңыз. Неге сіз тек жаңағы сізде 3 болды, сол 3 ақшаның 2-ін бере салдым. Қиып бере салдым ғой. Ол бұл деген сөз мен жомарттығым, мәрттігім, біз енді қол ашық адамбыз деп ше. Өзіңді өзің мақтап тұрсың. Жақсы онда. Енді карточканың орнына қоямыз. Және де жаңағы вирусқа келеміз де, бір карточка аламыз, иә. Иә. Неге біз ой жоқтығымыз, тоқтаңыз. Ол вирус не? Мына ғой. Иә, вирус. Неге вирус? Вирус. Кедейлік вирусының картасы да көп екен өзі. Көп, өте көп. Вирустар көп қой енді. Программамыз, установкаларымыз. Бүйтеді, мен
өзімді өзім қамтамасыз ете аламын, ете алмаймын мәселесі бойынша өзімді өзім қатты қинайды екен. Көп ойланады екен осы тақырыпта. Бұл вирус сіздің өміріңізбен қалай байланысты? Қажеттілік туған кезде осы картаны алыңыз. Сұрақтың жауабын іздеу үшін дейді. Кубикті тастаңыз дейді. Сіз көрсетілген сан әлемге, ғарышқа қанша ақша беруіңіз керектігін көрсетеді дейді сол сан. Бар ақшаңызды бері тоқтаңыз қазір. Қазірше енді бұл вирус қалай сіздің өміріңізбен байланысты деп сұраққа жауап беріңіз. Енді барлық қазақтың бойындағы бар нәрсе ол бала шағын қалай асыраймын, қалай киіндіремін, үйдегі азық түлік, анау бар, мынау бар деген сияқты мәселе ғой барлығында. Карта алып шығайық, бұл карта сізге жауап беруі мүмкін. Бірінші қандай ой келді, соны айтасыз. Ал деген отырып ойланбай, асықпай ойлан деген білдіретін сияқты. Негізі өміріңізде асығасыз ба? Иә. Шыдамсыз адаммын негізі. Мысалы ойын қазір тез неме бітеді екен деп асығып тұрмын. Мүмкін сондықтан да сол вирус сізде бар. Енді яғни асықпай істеу керек. Не болса да. Енді сіз маған мына ақшаны беру керексіз. Мына бірінші тоқтаңыз. Бірінші мына тасты лақтырыңыз. Қанша ақша бересіз маған? Соған байланысты бола ма? Екеуін де бер дейді. Енді сіз маған екеу беру керексіз. Екеуін де беремін. Бұл менің әлі өтім. Ақша бар болған бір енді менде. Сізде менің қазір кредитке тығып жіберіңіз келіп тұр ма? Сізде біреу алмас етпейді. Өміріңізде кредитіңіз көп пе? Кредит ала бересіз бе? Содан кейін ғой мен жаңа айтқаным. Кредитті кредитпен жабуды қашан қоямын. Енді сол ойланыңызшы, қалай мен сіз маған тағы да... Сізде біреу ғана бар, біреуін бересіз қазір. Тағы біреуін екіншісін қайдан аласыз? Екіншісі жоқ болған кейін кредит алу керек болады да. Сол кредитті өзіңіз бересіз қазір маған, ә? Бұл негізі өзіңізде өмірде бар. Иә. Бұл ойын сізге көрсеттір, бұл өмірде сізде бар. Бір кредитті кредитпен жабасыз. Бұны қалай сіз негізі алмастыруға болады? Қандай идеямыз бар? Қандай бұл жерден қандай жол табуға болады? Яғни, былай деп қорытатын болсақ, бұл ойында сіз жаңа өзіңіз айттыңыз ойынды бастамас бұрын өзіңіздің қазіргі кездегі қатты толғандыратын, мазалайтын проблеманы айтасыз. Сол проблемадан қалай шығуға болатыны. Ақшалай проблема. Бұл ойын дәл сол ақшаға арналған. Болатының көрсетеді ойнай отырып, түп сана арқылы карталарды таңдай отырып, сіздің кеңестеріңізге жүгіне отырып, мен ең соңында сол проблемамдан қалай арылуға болатынын түсінемін. Бұл онлайн ойнауға бола ма мәселен енді? Болады, е? Онлайн ойнауға болады. Бұл жерде мен қазір жалғыз өзім тұрмын ғой. Дәл солай жалғыз өзіммен де ойнауға болады, е? Әрине болады, болады, е. Топтықта ойындар өте. Мысалы, кейбір адамдар ашылуға мүмкіндігі жоқ. Мысалы, ұялады, е? Қысылады, е? Өзімен индивидуально жұмыс жасағысы келеді. Индивидуально ойнауға болады. Мүмкін, мәселен қараңыздар, енді мен қарапайым қазақстандықтар санатынанмын. Үлкен бизнесмендер бар, миллиондап ақша жарататын, миллиондап қарызға кіріп кететін деген сияқты. Соларға да көмектесек, кез келген санаттағы, жастағы адамдарға. Шектеу жоқ. Біз енді құрметті көрермен естідіңіздер, трансформациялық ойын деп аталады. Бұл әдіс сіздің бойыңыздағы өміріңіздегі проблеманың шешімін табуға көмектесетін, тезірек көмектесетін. Және де психологиялық қандай проблемаларға көмектеседі, басқа да өзге де ойындар сіздер жүргізетін. Мысалы, қарым қатынас болсын. Отбасылық жағдай. Отбасылық жағдай. Ойнай отырып отбасылық проблеманы шешуге болады. Ата-анамен қарым қатынас, жұмыстағы. Енемен келін. Енемен келін де қарым қатынас мысалы болсын. Көріп болады. Бұл енеміз қалай маған қалай қарайды негізі, мен қалай оған қарым қатынас қараймын деген сияқты. Және де мысалы тағы да ақшалай. Адам өзінің бойындағы потенциалды негізі біле бермейді ғой. Осы арқылы да өзінің потенциалын білуге болады. Қаншалықты ол энергиясы мол бойында, қаншалықты ол төмен жұмыс істеу. Содан кейін денсаулықта бұл жерде денсаулықта бар, ренішті бар. Ренішпен өзінің тегімен жұмыс жасауға болады. Мысалы энергия дейді ғой, ода деп тегтің энергиясымен жұмыс жасауға болады. Енді қараңыз, екі маңызды сұрақ көрерменге де көкейінде тұрған шығар. Көрерменнің бір ойын қанша уақытқа созылады ең біріншісі?
Ең бірінші сұрақ, егер бір 3-4 адам болса, 3-4 сағаттай. 3-4 сағат. Ал мен жалғыз өзім жүгінетін болсам көмектеріңізге онлайн. 2 сағаттай. 2 сағаттай. 2 сағаттай ойнауға болады. Кейбіргілері негізі тез кіріп, тез шығуы да мүмкін. Негізі 1 сағаттың ішінде де сондай да болады. Проблемаңызға қарай кеңізші. Ал енді адамның проблемасы емес, адамның өзінде жаңағы ол проблемаға қалай қарайтыны, өзінің энергиясы. Қарым-қатынас, проблемаға деген қарым-қатынасы. Қарым-қатынасы сол арқылы. Қазіргі жағдайы өзінің. Қаншалықты қымбат, және немесе қаншалықты қол жетімді? Ойын ойнау 10 мың, 15. Бір адам. Бір адам ба, бір адам. Негіз Алмас бар ғой жаңа айтып жатсын. Бір адам ойнай ма, екі адам ойнай ма деп. Мен айтар едім, бұл жерде егер бірнеше адам ойнаса, тіпті жақсы. Қызық. Одан кейін сен ана басқа адамның бойындағы жағдайын ести отырып, өзіңе анализ жасап. Бұл психологиялық негізі мен ойын дер едім, бұл жаңағы проблеманы шешетін емес. Проблема адам өзің бойындағы, өзі шешетті, осы ойын арқылы. Көріп кездесу. Иә, кітапта, кейбір психологиялық кітаптарда жазылған сөздер болсын, қанаттандыратын сөздер болсын, иә, осының ішінде жазылған. Дұрыс айтып жатырмыз? Дұрыс айтып жатырмыз. Жаңағы, мысалы, адамның бір проблемы болса, мәселесі болса, қиын, сонымен кездескісі келмейді, соған жауап кершілік алғысы келмейді, осы ойын көрсетеді. Демек, мынандай резюме жасайық, түйіндейік. Егер де қандай да бір отбасылық қарым-қатынастағы проблемаларыңыз бар болса, өзіңіз жеке бір қаржылай, басқалай психологиялық проблемаларыңыз бар болса, туған туысыз емес, жаңағы бастықтармен, әріптестеріңізбен бір қандай да проблем бар болса, ұрыс керіссіз, ешқандай жанжалсыз ойын ойнай отырып проблеманы шешуге болады екен. Ол ойының аты трансформациялық ойын. Оны бізге қазір көрсетіп таныстырған Айжан Смағұлова трансформациялық ойындар жаттықтырушысы. Сізге көп рахмет келгеніңізге студияға. Өте тамаша әдіс. Әдістер көбейе берсін дейік. Ал сіз, құрметті көрермен, әлеуметтік желі арқылы бұл не деген сияқты сұрақтарға қарай теріп таныса берсеңіздер болады. 3 минуттан кейін қайта қауышамыз, хабарда болыңыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге қош көрдік дейміз. Бүгін бейсенбі эфирде Оян және жүргізушілері ол біз, Жұлдыз бен Алмаз. Біздің эфиріміздің екінші сағатын ауылдағы жаңалықтармен бастасақ дейміз, ол туралы ауылда не болып жатыр? Санат, жақсы білет. Санат. Ассаламу алейкум. Сәлем. Сәлем. Қалың қалай? Жақсы, шүкір. Ауылда не жаңалық болып жатыр? Ауылда деген енді жаңалық көп. Оны қайсы бірін айтайын, оны асықпай қазір өз көрермендеріммен айтып берем. Жақсы. Енді менің бір өзгеріс байқап тұрған жоқсыңдар ма? Ағарған сияқтысың. Көлеңке насымен жүретін боласың. Ауылда көлеңке жоқ, рас көлеңке жоқ қой ауылда. Барасың күннің асына шақшиып маған түсетін сияқты, бүкіл күн мен жақсы көретін сияқты. Қазір енді ауылға барамыз ғой, енді қазір көп адамдар еңбек демалысын алып жатыр да, ауылға барып демалады, айтып кетеді. Енді соны біз ойлаймын да, біздің демалғанымыз ауылға барып құрылысқа көмектесу екен ғой. Негізі. Иә. Ол да бір психологиялық терапия. Иә, иә, иә. Соны біз демалдық деп айтамыз да, біреулер айтып жатады ғой, ой, мен шетелге барып демалдым деп. Біз айтамыз ғой, біз үй салып демалдық деп. Біздің ауылға барып демалғанымыз ауылдағыларға әжептүр негізі қонақ күту проблема ғой. Енді ер азамат еңбектену керек, ал қыздар демалу керек. Сондықтан орныңызға барыңызшы. Ол сөзді қайратқа айтыңыз. Жақсы, Санат. Төр өзіңдікі, құлағымыз сенде. Бастай ғой. Ауылда не хабар? Және еңбек демалысы туралы айтып жатырмын ғой. Мен ауылға бардым, сол жаққа демалдым. Менің туысқандарымның барлығы біздің хабарды көреді екен. Оян бағдарламасын. Сонда көршіміз Махмұт аға маған сәлем жолдаш деп өтінген. Ендіше Абай облысы Жарық ауылына үлкен сәлем. Махмұт аға, білегіңізден күш кетпесін, шөпті молынан шауып, егінді шығынсыз жинап, малдарыңызды семіртіп, еңбектеріңіз жемісті болсын. Ендіше ауылдан хабар. Бала деген үйіп тұрған бір шерек айранның дәмін тәп-тәтті екі балақай татып көріпті. Тұрыш па қалып десем? Ер ақым, не істеп отырсың? Топ-томалақ көздеріне қарағанда не болып, не қойғанын өздері де түсінбей тұрған сияқты. Ал мына қыздар
өз құғын жақсы біледі екен. Мамаларың шай ішсін, демалсын, бар бөлмелеріне ойнандыр, жарай ма? Мам, сен мамасың ғой? Сене өңгесін бізге бермесін бәрі? Біз де адамыз ғой, дәрін көрек. Жек, сен мамасың ғой? Мамалар бірінші дочаларға бер. Біз де адамыз ғой деп қояды, айтпақшы. Ана махаббаты жануарларда да бар екен. Өз төліне қамқор болып, адасқанда жол көрсетеді. Оған дәлел мына жылқының бейнесі. Негізі мына видеоны ауылдағы жылқылар көрмесін. Өйткені бұл бейнені көріп, митингке шығып кетуі мүмкін. Италиялық жылқылар бос уақытында концерт көреді екен. Няха. Мына бейнеге қарасақ, біздің тұрғындардың кез келген технологияның бар қырын пайдаланатынын көруге болады. Мысалы жаңағы дрон ғой, сол дронмен біз бейне түсіреміз, кейбіреулер мал бағады, ал мына жігіттер балық аулап жүр екен. Жылқылар да өнерді бағалайды екен. Зейін сап тыңдап тұрған келесі бейнедегі мына жылқылар бос уақытында концерт көріп отыр. Заман не болып кетті қазір, ештеңеге таң қалмайтын болдық, тіпті көлік жүргізген қозыға да. Бұл түк емес, тышқандар мысықтың басында ойнайтын болыпты ғой қазір. Біздің оян хабарлы да осындай шығар енді. Қазір міне өзі де мына жақта ойын ойнап жүр. Оян, сен мұндай емес шығарсың, бірақ біздің оян тышқан көрсе шошып кететін сияқты. Айтып тұрмын ғой, қазір өмір өзгеріп кеткен. Ал қазақша түсінетін итті бірінші рет көріп тұрмын. Сен ба үйіңе кір. Үйіңе кір, тез. Тез. Мен ағашың ба. Кір үйіңе, ал кір. Үй жон, давай, пока. Сен ба табағыңды алып жүр, тамақ берем. Жүр, кеттік. Кеттік, тамақ берем, жүр. Үй жон, жон, жүр. Тамақ береді өзі. Жон, тамақ берем. Ал кір табағыңды. Тамақ берем, жүр. Ал кір. Соңғы жаңалық қаладан. Сүйкімді бейнені сіздерге көрсеткім келді. Жұмыстан шыққан жарын күйеуі осылай күтіп алады екен. Келесі бейнені біз әзірге көре алмаймыз. Дәл қазір тұмса табиғат еліміздің кең байтақ жерінің бар тамашасын көріңіздер. Thank you.
Құрметті көрермен, кешегі эфир барысында біз күллі қазақстандықтар, оның ішінде қостанайлықтар болып та тұяғымен қалмай іздеген 5 жасар Мадинаның денесі өлі табылды, ол суға батып кеткенге. Я оны полицей Самат Ешанов деген және ерікті Дамир Бектұрған тапқан. Мадина 7 тамыз күні таңғы 5 шамасында Жамбыл ауылындағы үйінен шығып кеткен. Бала аутизммен ауыратын. Кейін оның тек іш киіммен жалаң аяқ шалшықта ойнап жүрген ойнап жүргенін көрген еді. Осыны бір видеолар тарады әлеуметтік желіде. Мынау я кешегі табылғандағы видеосы. Баланы көп іздеді, алайда амал бар ма? Ондай балаларға қауіпсіз ортаны қалай қалыптастыруға болады? Осы орайда біз қазір Skype арқылы байланысатын Ернар Үмбетжанов, есімді дәрігер, логопед, корректолог пен тілдесеміз. Қазір байланыс орнатылып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, жаңада біз айтып өттік. Бала аутизммен ауырады дедік. Әлеуметтік желіде алғаш хабар ошарсыз жоғалып кетті деген кезде ата-аналардың айтқан сөзі аутизммен ауыратын балалардың сәл ерекшелігі болады. Көп сөйлемейді. Деді мен Ернар Үмбетжанов бізбен байланысқа шықты. Қайырлы таң, Ернар. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді сіз өзіңіз маман ретіндегі біз жаңа айтып өткен осында ерекше балаларға қауіпсіз ортаны қалай қалыптастыруға болады деген тақырыпты сөзді қозғадық. Өз ойыңызбен бөліссеңіз, біз не білуіміз керек осындай балалар жайында? Жақсы түсінікті. Бірінші басты мақсат баланың жаңа комплексін жұмыс жасау керек. Ол тек қана маман емес, кеп баланы келіп, сабаққа келіп, алып кеп тастап, жаңа бір сағат, екі сағат және апределен уақытқа кеп тастап қоя салмай, ол ата-анасымен бірге жұмыс жасау керек. Жаңа қазіргі жағдайда енді қарап тұрсыздар, ол бала үйден шықты да қашып жүгіріп кетіп қалғанда. Сондай жағдайды қайталанбас үшін баламен бірге серуендеп, жаңағы қоршаған ортасын, жаңағы үй жанын, мүмкіндік қай жерге кетіп қалу керек, қай жерден қашып кетуі мүмкін деген мүмкін болатын жерлерге, мысалы баланың өзін қолынан жетектеп алып бару керек. Яғни барынша баланы жан жақты ашуға тырысу керек. Әрине, бала деген ол қызығады ғой әр нәрсеге. Ол қазір қолда ұстап алып, жаңағы менің балам осындай аутизм еді деп қойып, үйге қамап қойған бала әрқашанда ол сыртқа шыққысы келеді. Баланың өзі ана изучать дейді ғой, орысша. Изучать ету үшін ол шыққысы келіп тұрады, есікті де ашып, ана жақты көргісі келіп тұрады. Сол үшін баланы ұстап отырмау керек, бірінші басқа жақты араластырып көріп тұру керек. Оны бірінші мамандармен және ата-анасы бірге жұмыс жасау керек. Ол үйде кім тұрады, бала қалай жағдайда, баланың состояниесі қалай, арлық жағдайда баламен қалай жұмыс жасау керек. И тағы айтып кететін, осы жағдайдан кейін бүкіл ата-аналар және осындай дертпен ауыратын балдардың ата-аналары баланы қысып ұстамау керек. Ой, менде ондай жағдай қайталанбасын бізде де деп баланы үйге отырғызуы мүмкін. Мүлдем жасамау керек, наоборот, керісінше жаңағы тұратын жергілікті жерлерді аралап, балаға көп нәрсе керек емес қой, оған қызығатын жер керек, жаңағы ойнайтын жер керек, сондай жерлерді барып аралап, баламен бірге отыру керек. Бұл енді, Ернар, емделмейтін, иә, ауыр айтқаным шығар, дерт қой дегенмен енді бұл кеш біліп қалып жататын жағдайлар болады, ол баланың бойындағы сондай бір қасиеттерді анықтайтын. Ең алғашқы қандай да бір белгілері жайында айтып өтсеңіз, ата-аналар мән беруі керек. Мен емделмейді деп айта алмаймын мен. Балалар қазір Құдайға шүкір ол сөйлеп жатыр, қайталап жатыр, өзіне керек нәрселерін бала сұрайды. Социализация жаңағы дейді ғой баланы. Жақсарып жатыр, өзгеріп жатыр, потому что бізде бұл жаңа әдістер, жаңа диагноз дейді ғой, жаңа науқас деген сияқты. Получается, ол емделмейтін ауру деп айтудың, мне кажется, грубо сказано деп ойлаймын да. Ернар,
Ернар Мырза, тағы да бір мынандай мәселе де қоғам. Қоғам ондай балаларды дұрыс қабылдамайды. Егер, егер қоғам дұрыс қабылдаса, ол балалармен, ол балалармен бірге араластырып, ойнатса, бәлкім атана үйге тықпай, керісінше емін еркін өсірер ме? Әрине. Білейте, барлығы білмейді ғой бұл диагнозды. Бізде менталитетіміз солай ма, әлде баланы отделяет, ана баламды ұрып жібереді, мен баламды бүйтіп жібереді. Ол аутизм, как бы, себе и другим особо прям қатты жаңағы неді ұрмайды бала. Бәлкім осы қоғамдағы дұрыс жаңағы балалардың ата-аналары айтып жеткізу керек пе бұндай ауытқумен ауыратын балалар бар екендігін, немесе мұғалімдер ма, кімдер түсіндіру керек? Бұл мұғалімдердің барлығы қазір бұны түсіндіре алмайды. Өйткені бұл диагнозбен жұмыс істеген адам ғана түсіндіре алады ол. Ол егер сізге қазір білмейтін маман келіп басқа нәрсені айтып жіберсе, сіз сонымен жұмыс істеп кетесіз да, и балада жаңағы сол қалыптасып кетеді, ол дұрыс қалыптаспауы мүмкін да. Демек мектепте болады ғой сынып сағаты деген. Сондай кезде мамандарды шақырып, балаларға түсіндіру жұмыстарын жүргізсе, Әрине. Біріншіден, мысалы, бір семьяда, мысалы, сондай бала пайда болса, оның қоршаған ортасын бәрін түсіндіріп шығу керек. Мысалы, 11-ші квартирада бала аутизммен туылды ма, жаңағы көршілеріне бәрін осындай бала, балаға, мысалы, сізге қатты қарап қолыңыздан ұстаса, сіз қорықпаңыз, осындай жасаңыз деген сияқты, қолынан ұстап жетектеп, жаңа үйге алып барыңыз. Егер бала қолыңызды тістейтін болса, мысалы, әдістер бар өзінің, қауызын тістейтін болса, қолын блокировка жасау керек деген сияқты. Қоршаған ортасын үйрету керек, біріншіден. Екіншіден, енді сіздер ғой, медиа бірінші басты. Какой-то 10 минут қама, 20 минут қама, 5 минут кеме. Общий, бала осындай жағдайда бала қалай, баламен қалай жұмыс жасау керек, или баланың өзіңді қалай, как ты должен себя действовать в такой ситуации дейді ғой науша. Ернар Мырза, былай деп қорытындыласақ, демек баланы, осындай аутизмі бар баланы ешқандай да жағдайда қоғам қабылдамай қояды ау деген сияқтыдан бастап қорқынышты ойларын кесірінен қамап қоюға болмайды. Керісінше барынша сыртқа болмайды, деп, керісінше қоғамға, социумға бейімдеу керек. Ал қоғамның өзі осындай балалардың барын ұмытпау керек, және де басқа балалардың ата-аналары ондай балалардың барын айтып дұрыстап түсіндіру керек барынша сөзбен. Жақсы, Ернар Мырза, сізге көп алғыс білдіреміз. Күніңіз сәтті өтсін. Бізбен байланыста болған. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Ернар Үмбетжанов, дәрігер, логопед-корректолог. Енді және де осы қоғам, біз мен соңында айтып қалдым, қоғамның осындай балалардың барын білу керек, ұмытпау керек деген мағынада отандық «Дети солнца» деген деректі фильм бар. Соны тамашаласаңыз, біраз нәрсені түсінесіз. Соны көруге кеңес берер едім. Біз енді ары қарай жалғастырсақ, қазір сағат сауал ретінде белгілеп өтейік, көрерменнің ойы қандай екен. Баланы ата-әженің тәрбиесіне беруге бола ма? Қаншалықты дұрыс бұл, енді бізде баяғыдан, байырғы заманнан бар бір дәстүр, үрдіс, ата мен әжесінің қолына үлкен ұлын беріп, қызын беріп жататын жағдайлар бар. Сіз қалай ойлайсыз, тікелей эфир нөміріне хабарласып, ойыңызбен бөліссеңіз, біз күтеміз, құрмет көрермен. Және де осы тақырыпты біз студияда ары қарай өрбітеміз. Ғалияш Мақашева есімді психолог маманмен, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Сәлем, Ғалияш ханым, бізге жақсы таныспыз. Оян хабарлы алдыңызды жатып тұрып, сізді күтіп алды. Жаным! Оп, байқаңыз. Орны ой деймін, өзін. Өзін тұрнақ қайрайтын жер ол, біздің Оянның. Да? Ал енді Оян хабарлы. Осы студияның басшысы. Я, біздің бастығымыз. Оян хабарлы біздің тәрбиемізде. Ал енді баланың ата-әжесінің тәрбиесіне деген сияқты мәселені сіз психолог маман ретінде. Дұрыс, дұрыс емес. Біз кейде болады, өзіміз білеміз, өзіміз шешеміз деген сияқты бір шешім қабылдап жатамыз. Психология не дейді? Бала психологиясына қалай әсер етеді? Негізі кабинетте, психолог болып, кабинетте жұмыс істеп, клиенттер қабылдаған алып беріп, бір нәрсені дұрыс, немесе дұрыс емес деп, нақты айтуды қоятын болдық. Кесіп айтуды. Себебі біз көп адам өмір сүретін әлемдеміз, әртүрлі жағдайлар бар. Сондықтан
біреу үшін әженің қолындағы тәрбие ол өте пайдалы болса, біреу үшін әже атаның қолындағы тәрбие зиян болды. Тек біздің шешіп айта алатын нәрсеміз көпшілік жағдайда. Көпшілік жағдайда. Көпшілік жағдайда. Көпшілік жағдайда қалай істеу керек? Көп жағдайда. Көп жағдайда не болады? Яғни жиі кездесіп бара жатса, мысалы. Жиі кездесіп жататын жағдай. Мысалы, ата мен әженің қолында өсетін көбіне ер азаматтар немесе әйелдер көбіне қандай болады деп айта аламыз да? Көбіне ныт болады. Қандай болады? Ныт. Жылауық болады. Өйткені олар гиперопеканың салдарынан өседі. Мысалы, қараңыздар. Ересек адамдар, ата мен әже, өзінің жас кезінде өзінің баласына жасай алмаған дүниені немересіне реализациялай бастайды. Бұл біріншіден. Яғни өзі біледі, ішкі кінәсі бар. Мен балама көп көңіл бөлмедім, мен баламның біліміне көп көңіл бөлмедім, мен баламды көп еркелетпедім, уақыт бөле алмадым. Соның бәрін өз баласына бөледі, немереге бөле бастайды. Бұл біріншіден. Екіншіден, бұл жаңағы менің ата мен әженің жауапкершілігінде мен бұл балаға жауаптымын, келін мен баладан сөз естіп қалмайын деген сияқты оның аузына тамақты тықпалай береді. Негізі тамақты тықпалап беруге болмайды, бұл да зорлыққа жатады. Бұл жыныстық зорлық емес, бірақ бұл зорлық, яғни адам ағзасында нені талап етіп тұрған баланың өзі біледі. Бірақ біз оған ерік бермейміз. Көрдіңіздер ма? Одан кейінгі маңызды дүние атаны әженің жасайтын дүниесі да, ол қолы бос қой. Бұрынғыдай еңбекте жүрген жоқ. Физически ол көп жағдайда бос. Сондықтан өзін қандай немен бір нәрсемен занимать ету үшін деген, ол не істей бастайды? Баланың әрекетінің бәрін өзі жасай бастайды. Оның аяқ киімін 7 жасында кигізіп жатады, мұрнын 8 жасында сүртіп жатады. Яғни оған самостоятельность бермейді. Әрбір гиперопека өзіме сенбеймін, саған сенемін деген сөз. Кім сізге гиперопеканы жасап тұр? Әжелер көбіне гиперопек жасайды. Осы жағынан зиян болады. Онымен қоймай, жақында ғана менің бір клиентім келді, жігіт, ол айтады, менің балам дейді, 50-ден асқан ер адам ғой енді. Өкіншісі баламмен қарым қатынасым нашар деді, мен балам маған айтты дейді, немере сенікі, бірақ сен менің әкем емессің деп айтты дейді. Себебі ол кісі қалай өсірген баласын. Шешесінің қолын өсірген, өз баласын, шешесі қайтыс болған, содан кейін айтатын болғанда, енді мамасын өзің мамасын мама деп бауырына кірейін десе, айтпа бұны мама деп, бұны жеңеше деп айт. Мен сенің әкеңмін, а сен шешең өліп қалды, сен жетімсің дейді. Деп өсірген екен да. Бала екі жақты. Түсінбейді. Яғни өз табиғатында бала қолын бетіп, өмірге келгенде қолын бетіп ыңғайлап созған кезде оның бауыр басатын адамдар болу керек та. Нақты атаулар болу керек. Ата, әже, тіпті ата әженің қолында өсіп, қандай да бір жағдайда әке шешесі сыртта болатын болса да, мейлі. Ол атаны ата, әжені әже, маманы мама, папаны папа деп өсу керек. Айыра білу керек та. Туыстық қарым-қатынасты айыра білу керек. Әйтпесе біз баланың басын қашатамыз. Өзіміздің чувство юнымызбен. Бізде қазір хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдасақ, қайырлы таң, алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Аға, қайырлы таң. Мен Нұрсұлтан қаласының тұрғынымын, есімім Бағым. Өте қуаныштымыз. Қызылорда облысының тумасымын, Жұлдыздың жерлесімін. Менің де жерлесім. Сәлеметсіз бе? Мен мына баланы ата әжесінің тәрбиесіне беруге болады ма деген сұраққа қатысты пікір айтайын деп едім. Бәрекелді. Келіспеймін. Келіспеймін. Неліктен? Неге келіспейсіз? Келіспейтін себебім өзімді, жеке өзімді алатын болса, біреуге мысал келтірмей, жеке өзімді, мені туған кезде мен бір үйдің үлкен немересі болғанмын. Ең үлкен баласының ең үлкен немересі роддомнан дейміз ғой енді мынау. Роддомнан келгеннен кейін анамның қолынан 3 күннен кейін мені ата әжем алып қойған. Біздің баламыз, біз қараймыз, қызбағанбыз деп. Мен 15 жасыма дейін ата әжемнің қолында болдым. Яғни ата әжем 15 жасында өмірден қайтты. Бұл өмірден мен өзімнің туған бауырларымның және әке-шешемнің қасына мәжбүрмін ғой енді баруға. Мен жетім емеспін ғой әке-шешем болғаннан кейін. Бардым, мен сондай қиналдым, мен сондай жас болдым. Әлге дейін, міне жасым 40-та, 4 баланың анасымын. Мен әлге дейін ата-анама, мен папа-мама деп айтқан емеспін. Олардың жылулығын сезінген емеспін. Иә, рахмет. Және де анам маған әлге дейін мені еркелетіп, өзінің баласындай ол кісі де қарай алмайды. Мен айта салайыншы толығымен. Сонда неге деп сұрағанымда менің анам айтты, мен іштей бір сезім мені жібермейді. Мен ана өліп кеткен кісілерден
ұяламын дейді де. Сондықтан түбегейлі 100% түбегейлі қарсымын. Әр атана өз баласын, өзі бақытын, өзі қарасын. Қандай тәрбие берсе де, анасының, әкесінің жылулығын алғанға еш жетпейді. Әженің жылулығы өз алдына бөлек ол. Ол өз алдына әжелік мейірім ол бөлек. Ал атананың балаға беретін жылулығы, ол өте өмір бақиына өмірлікке кететін жылу. Сондықтан баланы қорғылмаңыздар дегім келеді. Баланы қорғылмаңыздар. Ата-анасының бауырынан алып кетпеңіздер. Және бауырларына жат қылмаңыздар. Бауырларына жат болып кетеді ол. Никогда бұл тәжірибені қайталамаңыздар. Мен осыны айтар едім барлық ата-аналарға. Рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Сізге де рахмет, құнды пікіріңіз үшін. Мен жаңа осы көрерменнің айтып отырған ойыннан кейін есіме түсіп отыр. Бір көрші апайым бар еді, апа айтады, мен ол да дәл солай алғашқы туған немересі бірден атасы мен әжесі алып кеткен, қолында өскен, бәлен жылдан кейін өмірден өткеннен кейін атасы мен әжесі туған бауырларына қалаға көшіп бару керек болады. Ауылда өскен қыз қалаға келеді, туған бауырлары бесеуі бес жақтан жақтырмай қалдымағандай болған, соның кесірінен әлі күнге дейін қазір араласпайды екен. Кейде ата әженің қолында өскен балалар өте ренжіш келеді. Кейбір балалар, бірден солай айтайық, әйтсе бәрі бірден өздерін алып қалады. Не себепті? Себебі ата әже гиперопекамен өсіреді. Яғни ата әже өзінің балаларының алдындағы күнә өздерін кінәлі болып қалмайын деп немерені алдық па аманат етіп, соны керемет қылып өсіріп жатырмыз дегенді көрсетеді. Гиперопекамен өте, иә. Айналып келген кезде ол адам өзіне сенбейтін, ата әжесіне ғана сенетін болып есепте. Есейген кезде ол қит еткен нәрсеге ренжігіш болады. Себебі ата әже оны ауызда тығып тұрды үнемі. Е, ата әже оны ущемлять етпеуге тырысты, өздерін реализациялады, самоутверждать етті ата әже. Мінекей, айналып келген кезде, ал енді бір отбасында тұратын жағдай тіпті қиын. Әжесі бар, әжесінің атасы жоқ жанында, ол жалғыз. Бір туған бір баланы соның қолына берді, әженің баласы, иә. Бітті. Отбасынан жа тамаша айтты ғой, иә, біздің көрерменіміз. Бөлініп қалады ана бала. Қалған 4 бала бөлек, 5 бала болса, мына бала бөлек. Ана жас ата-ананың энергиясы бар. Иә, қартайған ата-анада энергия ондайлықты болмайды. Бұл нәрсе де өте маңызды. Ана шашын өзінің қызының таңертең мамасы, жас мамасы тарап, сән деп отырған кезде, ол өзінің ана әжесінің қызына өйтіп істей алмайды. Үйт бауыр баса алмайды, өйткені әжеден қорқады, көңіліне келіп қалады. Ауыл әжесінің қасында бұрышта тығылып көжесін ішіп отырады да, ана қызығып отыр. Ал мынандай баланың состояниесі бөлініп қалу, кешіріңіз, иә. Ол нәрсе, мына жерге біздің афертный дномызға кірген дүние, көп нәрселер біздің өмірімізге кедергі болады ғой. Біз есеймеген ересек болып өмір сүреміз көп жағдайда. Көрдіңіз бе? Аламызда есейген уақытымызда бас салып, өзімізді мынау диван бір жерге барсақ, диванның шетіне отырамыз. Иә, бір жерге барсақ қуыстанып жүреміз. Өзімізді ортаға қоса алмаймыз. Иә, сау баланы бір дертке айналдырады, иә. Дұрыс ортада ана кішкентай кезде ренжіп үйренгенбіз, енді сол ренішімізді не істеу керекпіз? Бір жерге реализовать ету керекпіз. Ренжитін жер іздеп жүреміз, ренжітетін адам іздеп жүреміз қоғамда. Көрдіңіз бе? Анандай адамдар бар ғой, иә. Әділ болсын, шыл болсын, шыл болды, өзі реализацияланбаған кейбір ата-аналар балаларының миын шірте береді ғой. Сондай кезде ол бала ертең конфликтный өседі да. Неге? Өйткені ол әділ болатын және шыншыл болатын жерді іздейді да, барлық жерден әділетсіздік іздеп тұр. Сондай сияқты да, бізге дәл қазір тағы бір көрерменіміз хабарласқан екен, байланыстырсаңыздар. Алло, сіз тікелей эфирдесіз, қайырлы таң. Үзіліп кетті ғой деймін, байланыс, иә. Енді біз атасы мен әжесінің баланы алу себептерін көтерейікші. Мәселен, енді кейде болады ғой, атасы мен әжесінің қолында өскен бала жаман болмайды. Ол кішкене кез келген мәселеге, проблема келген кезде суыққандылық білдіреді, ақылға салып шешеді. Ал ата-анасының қолында өскен балалар басқаша болады. Жаңа тура сіздің ойыңызды керісінше айтып жатады. Мен өзім естігенім ғой әдеттегі. Міне, бірден көрініп тұр атасының баласы деген сияқты сөздерді айтамыз ғой. Бірден әжесінің баласы, қарашы ана, қалай сөйлейді, қалай шешеді проблемаларды. Сенде ондай жоқ деген сияқты нәрселерді естігендеріміз де болған өз өмірімізде. Сіз сол плюстерінен, себептерінен айтып бастасаңыз. Неліктен? Әртүрлі себеп болады. Біріншіден, ересек адамдардың, яғни отбасы құрған адамдардың жауапкершіліктен қорқуы. Иә, бірінші, ата-ана болды, олар жас, олар баланы асырау керек, иә, өздерін де асырау керек деген нәрсе сияқты. Сондай сәттерде бірден үйреніп қалған студент кезінде де, жұмыс деген кезінде де, алақанды ата-анаға жайып үйреніп қалғанда. Сондай бар ғой, иә, сондай өзіне не самостоятельный есік адамдар. Қоғамда бар. Олар как будто ата-ана оларға міндет сияқты болып тұрады. Көп жағдайда солай.
асырап бересесейш, сосын салыстырмал түрде, өздерінің кезінде салыстырған сияқты, ана көршінің қызын қаш, ауласын қалай сыпырып жүр деген секілді, тура соны өзінің балы атанасына жасайды. Қараш ана Бәленченің, Шолпанның немесе жұлдызың, жұлдызың мамалар асырап беріп отыр ғой, бақып беріп отыр ғой. Көрдіңіз бе? Бізге де бақып берсеш деген сияқты. Көмектессейш деген сияқты. Мойнына арта салады. Мына қараңыздар, одан кейін ең басты дүние. Келін мен ененің арасында қарым-қатынас қандай, күйеу бала мен ененің арасында, атаның арасында қарым-қатынас қандай өте маңызды. Егер келін менен ененің арасында қарым-қатынас дұрыс болмаса, бірақ ене өзінің немересін алып кететін болса, келін пенальти на себя дейді. Себебі ол сізге деген жек көрінішті тікелей жібере алмаса да, бала арқылы жібереді. Сенің шешең, саған қарамайды, жүрген жүрсе анау, оған бәрі бір, көрдіңіз ба? Яғни ол уақытша алып кетсе де, ол сіздің балаңызды өзіңізге қарсы қояды. Ол өзі байқамайды. Көп әрекеттерімізді біз неосознанно жасаймыз. Біз әдейі жасайын деп жасамаймыз. Біз ойлаймыз дұрыс деп әрекетіміз. Кейде ол дұрыс болмайды. Кейде айтуға болмайтын ойды дауыстап айтып қоямыз. Иә, айтуға болмайтын ойды дұрыс айтасыз, дауыстап айтасыз. Қазір жаңа хабарласқан көрерменіміз қайта хабарласыпты. Байланыстырсаңыздар. Ассалаумағалейкум, Алматы облысынан хабарласып тұрған көрерменіміз екен. Жұлдыз. Ғалияш, Ғалияш ханым. Қайырлы таң. Ғалияш мақашым. Жігіттің аты кім еді? Алмас, Алмас. Алмас, қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Өте қуаныштымыз аға. Мен сол бүгінгі тақырыпқа байланысты айтар болсам, мен де әжемнің қолында өскен, бірақ мен бірінші бала емеспін. Жетінші балам ана. Сонда да әжемнің қолында өскен. Ана ең үлкен бірінші баламыз жаңағы атамның екінші әйелі алып, яғни бөлек тұратын, соның қолында өскен бірінші. Мен өзімнің апамның қолында өскен. Біз апамның апа дейміз ғой, ол кезде апа дейміз, қазір әже дейді ғой. Иә, қолында өскен. Мен бірақ мамамды мама, папамды папа деп айта беретінмін. Қазір де сөйтем, тауға бірге барып келіп жүре беретінбіз балалармен арасымен. Тоғыз ағайындымын дасы, бірақ онша бөлінбейтінбіз мамамды мамама деп. Бірақ кейбір жағынан неткенде апасы өстіп жаман үйреткен, анау мынау деп қана айтатын. Тауға жайлауға көшіп барғанда біраз жүріп сағынып апамның қасына қайтадан келіп алатын. Сондай болатын. Бірақ апам мені қорғастайтыны бар. Кейбірде бір нетіп қалғанда кішкене апамның баласы, әжесінің баласы деп балаларды кішкене бөлетін анда санда. Былай онша бөлінбейтінбіз. Сондай болатын. Жаңа апам атамнан бөлек тұратын. Апам қанша жаста едіңіз аға? Қанша жаста едіңіз сіз ата мен әженің қолына барғанда? Енді дұрыс бұрыстығын білмеймін. Енді какой-то бір пайызы болатын шығар, бірақ негізі өз мінезіңе өзіңе байланысты ғой, қандай болуың бәрібір. Жақсы, осындай болады. Бірақ пайызы ғана болатын шығар, 10-15 пайызы ғана. Иә, онда тұрған ешнәрсе жоқ деп ойлайсыз ғой аға. Жарайды, түсіндік. Енді мен жаңағы сұрақ қойып отырдым, бұл жерде ол да маңызды шығар, қанша жасында барғаны. Жаңағы алдында хабарласқан көрерменіміз туыла салысымен деп отыр, үшінші күн алып кеткен. Одан кейін 15 жасына дейін өскен. Бұған дейін аутизм тақырыбын қозғадыңыздар ғой. Аутизм негізі диагноз емес, аутизм психологиялық ерекшелік. Иә, сол психологиялық ерекшелікпен өмір сүре білу және қоғам соған үйрену деген маңыздылық бар. Мына қараңыздар, мынандай нәрсе да, егер де оның да туу себептері бар ғой, түрлі концентраттар дейміз, әлі ғалымдар әлі зерттеп жатыр. Соның бірі осылай баланы үш айлығында, бір айлығында, алты айлығында, сегіз айлығында ата ананың қолына, ата әженің басқа біреудің қолына апарып тастау. Балада сепарация жүрмейді. Бала өзі 7-8 айында ғана сіздің мұрныңыз шұқылап, шашыңыз шұқылап, түймеңіз шұқылай бастай ма? Бұл белгі. Ол ойлайды, ой, ойнап жатыр, ойнап жатыр. Жоқ, ол зерттеп жатыр. Ол енді ғана біліп жатыр. А, мынау мен мамам, және мен екеуміздің денеміз бөлек екен ғой дегенді. Енді денеден сепарация жүріп жатыр да, көрдіңіз ба? Сондай жағдайда біз аламызда не істейміз? 5-6 айлығында, ой, баланы апарамыз да, бере саламыз. Ол балада шошу болады, шок. Басқа іс, басқа адам, басқа эмоция, көрдіңіз ба? Содан ол қорыққандықтан, өзі табиғи біздің нелеріміз бар, эмоцияларымыз бар, бізге қорғайтын, ол қорқынышпен жабылып қалады. Аутизм өзі изоляция ғой, иә? Адам өзін изоляция. Қазір шағын ғана үзіліске кетейікші, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Құрметті көрермен, хабарда болыңыз, алыстамаңыз. Иә, құрметті көрермен, біздің студияда қонақта біздің психолог Ғалияш Мақашева ханым. Біздің талқылап отырған тақырып, баланы ата-әженің тәрбиесіне беруге болады ма деген. Енді біз тақырыбымызды түйіндейтін болсақ, қорытындылайтын болсақ, жалпы мен жаңа тыңдап отырмын, көрермендерді тыңдап отырмын.
Бұл тақырыпта баланы ата-жені қолына беруге бола ма деген екі жағы бар да, Алмас. Қазақ бекер айтпайды, қариялы үйде қазына бар деген, қазынасы бар. Ата-женің біз не аламыз, қандай тәрбие аламыз? Бойындағы қадір қасиетті жаңағы тәжірибесі бар. Өмірлік тәжірибесі, сабырлығы. Тәжірибесі бар, даналығын аламыз. Және әжелеріміз... Қандай деп, жаңада қалай деп қортылдастақ болады, екі жақтында айтып өттік енді кеңесіңіз. Ата әже жау емес. Ата әжеге баланы апарып тұруға болады, бірінші деп. Ата әжемен бірге тұруға болады, тек ата әже ата әже рөлінде, әкеше әкеше рөлінде болу керек. Баланы меншіктемеудің қажет жоқ. Баланы атаның баласы, әженің баласы деген сияқты, содан кейін олардың алдында чувство вины болмауы қажет жоқ. Ең бастысы өмірге келе жатырған баланың әр саты ол зерттеу, әр саты даму, әр саты. Ең бастысы мынау баланың өмірінде, баланың тәрбиесінде қатысатын ересек адамдар, есейген ересек адамдар болса болды. Көп жағдайда есеймеген ересектер өздерінің қиындықтарымен алысып жатады. Мынау бала өмірге келді ме, атаны ата, әженің әже. Атаның да қойына жүгіріп барып, атаның ақылын тыңдап, әженің де қойына жүгіріп келіп, ата әжесімен де аймаласып жататындай жағдай болу керек. Оған ешкім кедергі жасамаса жақсы, ешкім қызғанбаса жақсы. Өкінші көре, меншіктемесе жақсы. Рахмет, Ғалияш ханым, сұхбатыңызға, кеңестеріңізге құрметті көрермен. Енді біз барынша екі жақты, енді әрдайым бір таяқтың екі ұшы болады ғой. Сондай проблема бар болса, проблеманы алдын алыңыз келсе, психолог мамандарға жүгініңіз, құрметті көрермен. Күніңіз сәтті өтсін дейміз, ал қазір біздің Гоги Энерджайзерімізде садақ атуды үйренген екен. Өзінше қалай да болады, байвиге біздің жүргені. Сол қалай садақ атады екен, қалай үйренді, бірге білеміз. Достар, мені қайда деп ойлайсыңдар? Мен садақ атуды үйренуге келдім. Міне, мына жерде. Мына жерде тұрмауым керек, мен кетейін. Қайырлы таң, достар, бүгін бізде садақ ату ол қазақтың салт-дәстүрімен біте қайнасқан қымбат мұра екенін барлығымыз білеміз. Және де бүгін маған ол жайлы Айман айтып береді. Садақ ату бізде көнеден келе жатқан спорттың түрі болып табылады. Қазіргі таңда осы жасөспірімдер арасында өте жақсы дамуда. Несімен ерекше бұл спорт? Неге барлығы қызығып, жастар келіп жатыр? Спортсмендердің өздеріне қарап тұрсаңыз, аристократты түрде атады. Садақты жебені тартқан кезде, көздеген кезде балаларға өзінің алдына қойған мақсаттарына жеткізуге көмектеседі. Мысалы, психологиялық тұрғыда бізде көптеген балалар келген, көздері мысалы астигматизммен келсе, олар бір жарым екі жылда астигматизмін емдеуге тіпті жеткен. Яғни садақ атумен, мергендікпен айналысып, адамдар көзін емдей алады. Қандай керемет. 7 жастан бастап балаларды қабылдаймыз. Ал үлкен адамдар, біз сияқты адамдар қатыса алады ма? Садақ атуда осы спорттық жағынан үлкендерге ең бір ерекшелігі, үлкендерге ешқандай шектеу жоқ. Әр оқтың өзінің қаттылығы болады, және де қолдың ұзындығына қарай әркімнің өзінің жеке оқтары болады. Мына оқпен адам қатыса? Адамның денесін тесіп өте алады. Қорқынышты. Қауіпсіздік техникасы жайлы айтып берсеңіз. Қауіпсіздік техникасы бойынша, мысалы, оқты алған кезде оқпен бірге жүгіруге болмайды. 30 метр мен 50 метрдің арасында міндетті түрде 10 метр қашықтық болу керек. Балалардың арасында және қашықтық болу керек тұрған кезде? Олардың арасында 1 метрдей қашықтық болу қажет. Біздің қолымызға киетін, мысалы, релиз дейді, релизді тағамыз. Бұл міндетті түрде садақ атуға бізге көмектеседі. Крага деп аталады. Крага. Оны қолды қорғауға арналған, мысалы, бұны қолдың ішкі жағынан тағып аламыз. Менің қолымнан келеді деп ойлайсыз ба? Әрине, мен үйретсем, сіздің қолыңыздан тура келеді. Қандай керемет. Ал енді тарихи сәт, бүгін мен Гоги мерген болам, кеттік. Яғни, мына краган кем сол қолыңызға. Краган сол қолыңызға кірге. Ортаңыз мұсаққа. Сол қолыңызды тіке қоясыз, тіке. Сәл қолыңызды ішке қарай тартамыз. Және мұнда үш саусақпен тартамыз шекті, жағымыздың астына келеміз. Бұлай. Жақсы, сіз садақ атқан сияқтысыз ғой. Иә. Керемет тұрыс. Мен өткен өмірімде бір сақтың бір қызы болған шығармын, мен білмеймін. Көрейік. Қазір құтырып-құтырып, мынаны көтер алмай қалып жүрмейін.
Мынау канча килограмм? Мында 26 фунт, ягъни килограммда 11-12 килограмм бар. Менин колумдун күчү буган жетеди ме, жетпейди ме, калай билемиз? Албетте, биринчи баштап жаткан садакчыларга биз эң жеңил садактар беремиз. Мынау азыр эң жеңил эмесби? Бул азыркы балдардын арасында эң жеңил садак. Ал энди атайык. Ягъни бисмилла деп. Атоо үчүн мында керек. Мында 3 сосагыбыз коебуз. Айткандай, мына булгарыда арнайы бөлүнгөн жер бар. Каттырак тартыңыз. Я. Ага. Сал көмөктөшөйүн. Ал атыңыз. Жаксы. Жаман эмес. Дептин нешинчи номер анау? 1 2 Сәл оңға. Опа. Қайда кетті? Қайда кетті қалды? Оңыз сұрттан үш кетті. Ва, бір өте кетпесін. Тіріме бәрі. Тағы датып көрейін. Мүмкін ортасын тегізермін. Хорошо. Сәл оңға қарай алып көріңіз. Тамаша сезім, арасы менде, мынау бір шаршаған кезде, бір жұмданып жүрген кезде, стрессте жүрген кезде келіп атсаң, күшті релаксқа келеді екенсің, сабырға келесің. Сол себепті күйбелең тіршіліктен шаршасаңыздар, біреу жыныңызға тисе, келіп садақ атсаңыздар болады. Гоги тексерді. Ей, кім, Жұлдыз? Болды эфирде біз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біздің студияда енді кешірім сұрайым. Сасқалақ тақ болдыңыз ба? Не алып жатыр едің? Не түсіп кетті? Не деген әзілдер. Көңіл күйімді өзім көтеріп жатырмын. Қымбатты көрермен, біздің студияда бүгін біз ПП тамақ туралы айтамыз. Дұрыс тамақтану туралы. Шолпан Рысбек, аспаз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сәлеметсіздер, қайырлы таң. Я, мен жаңа эфир барысында айтып қалдым ғой, күріш қағазы, күріш қағазынан тамақ істеу дедік, оны ролл спринт деп атайды екен, Азияда өте танымал тағам түрі. Ендеше, өзіңіз қысқаша айтып берсеңіз, өтсеңіз, не тағам түрі қалай жасалады? Бүгін біз жасайтын таңғы асқа деп айтайын. Спринг ролл жасаймыз. Біз спринг ролл дегеніміз, бұл бізде мені осындай арнайы күріш қағаздарынан жасалынады. Кез келген дүкенде сатылатын нәрсе ме? Бұл кез келген дүкенде деп айта алмайым. Арнайы дүкендерде сатылады. Кондитерлік дүкендерде арнайы осындай аспаздардың ұсақ түйек заттарын сататын дүкендерде болады. Яғни, мынаны жүйеге болатын нәрсе? Бұл жүйеге болады. Шайнектің астына қоюға арналған. Бұлай көргенде бәрі ойлайды. Шикі дүние сияқты, бірақ бұл парға пісірілген. Парға піскеннен кейін бұл кептірілген түрі. Күріш қағазының. Бұл дұрыс тамақтануға, қазір көп қой, дұрыс тамақтануды ұстанып жатқан адамдар. Сондықтан сол кісілерге бір керек дүние тіске басар деп айтсам болады. Осыдан біз жасаймыз. Осының тағы басқа түрлері бар ма? Жоқ, өзі осы бір түрлі болады. Бұны осылайынан суға жібітіп те жасауға болады, екінші түрі қуырып та жасауға болады. Үйде жасауға болады ма мынандай? Болады, әрине болады, кез келген. Қара, қоңыр, жасыл ол неден жасалынады? Ол осыны түске боялатын әртістер бәрі сондай күріш қағаз. Былай жасақшы, қазір ас бөлмесінде тұрған апке қарындастарымызға, жеңгелерімізге қалай жасалатын айтып өтсеңіз осы. Жалпы, үй жағдайында бұл арнайы осылайынан сатылады, бірнеше көлемде болады, ішінде бірнеше штук, соны аластарда жылы суға. Жылы суға, салқын суға болады, жылы суға не үшін саламыз, тез жібіп үшін жылы суға, салқын суға салсаңыздар, сәл көбірек ұстайыздар. Жалпы, суға салып, кішкен үлкенде отысып болса да. Бұл дәмі болама өзінің? Бұл өзі дәмі болмайды, бұның ішіне дәмін келтіру үшін. Бұл жаңа лаваш сияқты болып тұр ғой, сыртына қаптау арналған. Рол дегеннен кейін ойлаған ғой, жаңа сыртын орау ғой, нориді қолданамыз, сол сияқты, бұл соның бір түрі. Салғанда әдемі болып тұрады, бұл өзі түссіз болғандықтан, ішіндегі барлық салмалар көрініп тұрады, сондықтан әртүрлі түсті гаммаменен өзі дастарханда әдемі болып көрініп тұрады. Ешқандай дәмі жоқ? Ешқандай дәмі жоқ, бұн дәмін келтіру үшін біз ішіне салмаларын салып,
жанагындай сырхосуга болот. Норидин өзүнүн дәми бар ғой деген ғой, ол бір тұздалған. Нори ол өзі арнайы дәмі бар, тұздалған, енді ол кәдімгі чипсы сияқты ғой. Бірақ жаңағы теңіздің кішкене дәмі болады. Нори деген ана сушидің бетіндегі көп әжелеріміз шешіп тастап жеп жатады ғой, сол сушиді. Кило жилбейтін нәрсе деп ойлап. Көп адам жібермейді енді. Біз әбден ет жіберенген. Біздің менталитетімізге кішкене. Ал енді ролдың жастар сондай нәрсені осындай жаңағы кішкене мен салып қойдық. Жегенді жақсы көреді екен, қытырлатып. А, бөлек алып па? Чипсы қылып жейді. Чипсы ретінде ма? Иә. Біздің үйдегі балалар солай жейді. Біздің үйде де жейді. Қызық. Бірақ чипсидің орнына ол зиянды емес қой, зиянды емес, ол кәдімгі чипсы сияқты, просто ол жаңағыдай морской теңіздің дәмі бар чипсы ғой. Қытырласа болды ғой. Ол негізі балдырдан жасалмай ма? Балдырдан жасалады. Ал енді біз жасайын деп жатқан ролдың құрамына ингредиенттерін айтып өтсек, ішіндегі салмаларын айтып өтейін, кішкене жіби берсін. Екі түрлі салмамен жасаймыз біз қазір. Бұл жерде кәдімгі қызыл балық, тұздалған қызыл балық, оның ішіне біз жаңағы міне салат жапырақтарын саламыз, қияр қосамыз, авокадо дейміз, авокадо қосуға болады. Қызыл бұрыштың екі түрлісін алдым, бұл әдемі болу үшін дастарханда түспенен қандай бар үйде соны қолдансаңыздар болады. Және міне краб таяқшалар, шаян таяқшалары дейміз қой. Шаян таяқшаларын жасауда ешбір шаян зардап шеккен жоқ деген жағдайым оқып қалған едім. Жасандылық жайында әзілдеп. Қазір бар ғой, бетке қоятын маскаға. Ұқсатып тұрсыз ба? Иә, иә. Иә, осындай бір эластичный әдемі не болып. Осының ішіне енді қазір біз салмаларын міне. Жаңа ғана мынадай қап-қат толып тұрған нәрсе, қараңыз қалай жібіп. Иә, суға салған. Бір жапырақ неге айналып кетті? Иә. Мен екіншісін жібіте берсем. Жібіте беріңіз. Қанша керек болады өзі жалпы? Екеу жасайық, екі түрлі қып мен сіздерге көрсетейін. Уақытымыз тығыз, өйткені. Не қылды? Ой. Іштен етпейді, міне екіншісін алып. Амашысы ба? Жасай бер. Міне. Әйтеуір осы сынып қалған, түсіп қалған нәрсені маған жеуге жіберсің сен, беру. Дәмін сұрап жатыр еді ғой жаңа. Салмаларын міндетті түрде осылай жіңішке, ұзынша қылып тураймыз. Жібітпей жесең шынымен де дастарқан шайнап тұрған сияқты болады екенсің. Дастарқан шайнап көрген адам ұқсап, иә? Тістің ортасына ақ кетеді екенше. Жібіп жатыр ма? Екіншісін өзің жібітіп берейін деп тұрған сияқтысыз ғой. Жібіп жатыр ма деп. Ай, мама. Тісіме тісіме. Жайлап, айналдырып тұрсаңыз. Дәмі жоқ. А, жай айналдырайын ба? Бір сындырып қойыңыз, кішкене тұрсын. Сосын тағы бір айналдырасыз ол жібігеннен. Аузындағы жоқ болып кетті ғой. Бұл енді 15 жылдық келіндік тәжірибесі бар кісі ғой. Тез-тез жасау керек, соны тез-тез жібіт. Тез-тез жасауға асығып тұрған түрі. Тосу керек болады. Шынымды айтсам, мен бұны жасамаған. Иә. Жаңа қосылып жатқан көрермен бар болса айта өтейік. Бізде студияда Шолпан Рысбекова аспаз спринг ролл күріш қағазынан берші, мен біреуін ұстап тұрып айтайын. Мына сынған ас, сындырып аларсың. Жарайды. Күріш қағазы деп аталады екен мына бір нәрсе. Сонымен спринг ролл жасаймыз. Бұны суға жібітіп алуға болады. Сатып аламын десеңіз, кондитерлік дүкендерде табуға болады, иә? Иә. Суға жібітіп аласыз да, тура суши сияқты, дөнер сияқты деп айтуға болатын шығар, иә? Иә. Солай ішіне тек қана, иә, жеміс жидектер салып, біздің қазіргі жағдайда ол шаян таяқшалары, қияр, салат жапырақтары, авокадо. Өзіңіздің, иә, үйде қол астында не бар, соны қолдана беруге болады. Спринг ролл жасап жатырмыз. Сол кез келген өніммен жасауға болады. Мына қазір сіздің салғаныңыз не нәрсе мынау? Бұл бізде ірімшік сыры деп айтамын, творожный сыр дейміз ғой енді бізде өз тілімізде. Сүзбе шығар, иә? Сүзбе, иә. Ірімшік сүзбесі деп айтқан дұрыс болар. Ал қараңызшы, мен мысалы балық жақсы көрмеймін, шаян таяқшаларын жақсы көрмеймін. Орнына кез келген сізге не ұнайды? Кез келген көркені май сонда қазығарда салып жүрген келіп тұр ғой. Кез келген өзіңізге ұнайтын салуға болады. Дұрыс тамақтану сабыз салса болады. Корейский сабыздерімізді тоже салып ішіне жасауға болады. Күріш салуға болады ма? Болады. Күріш салуға болады. Кішкене соя қоссаңыз болады. Өзіңіздің дәмін келтіріп кез келген салымды. Сізбен орнына майонез құйсам бола ма деп. Дұрыс тамақтанудың бытшын шығарып. Болды ғой деймін, иә? Болды. Міне. Бітмей ғой. Күріш жұлдыз. Күріш бетті жұлдыз.
Және балық. Келесіне балық. Бекірек ой, ем, Қызыл балық. Қызыл балық па? Енді мен көмектесейін сізге. Мында ғой. Мына қараңыздар, ораған кезде бірінші бір жағын бітіп жауап аламыз. Өте нәзік, е, анау. Нәзік, өте нәзік, сондықтан абайлап, асықпай, әдемілеп. Екінші жағында бітіп бүктеп аламыз. Сосын бұны кеп тұрып алу керек шығар. Қатайтып кішкене. Әлде ештеңе керек емес. Осылайынан кейде турап, осылайынан бөліп, бөліктерге жасай береміз. Тамаша. Спринг ролл. Азияда өте көп таралған дұрыс тамақтану тағам түрі. Болды ғой, иә? Кеңес қызыл бақтан. Жұлдыздың қарны қаттас екен көрінеді, ана салған сүзбесінің түрін қараңызшы. Толтырып жіберген. Ролдың өзінен үлкен болайын деп тұр ғой. Мен өзіме дайындап жатырмын, өйткені мен қызыл балық жақсы көрмеймін. А, көбірек сүзбесі. Балықтың орнына сүзбесі көбірек болған дұрыс дейсің ғой. Иә. Авокадо салған жақсы көремін. Бұның калориясы жоғары, білесің ғой. Бұл рис жаңағы күріш қағаздарын айтып кетсем, калориясы өте аз. Бір осы мына тұрған бір жапырағымыздың өзінде 40 калорий бар болғаны. Сондықтан бұны Азия халықтары. Біз енді сіз аспаз ретінде, біз осыған дейін студияда бірнеше рет айтқан едік. Біз әзілдеп айтып жатамыз, рас нәрсе негізінде тойға баруға бір қандай да бір былтыр киген көлігіне сыю үшін бір апта қалған кезде диета ұстайтын халықпыз ғой. Сол енді диета ұстау дұрыс емес, ол ағзаға үлкен стресс келтіреді. Сондықтан дұрыс тамақтанған абзал, яғни аш жүруге болмайды. Әрине. Сондықтан осындай жеңіл тағам түрін жасап, үй жағдайында ғана тамақтанып, тіске басар ретінде, менің анам айтпақшы, қарында алдайтын тамақ ретінде жасауға жеуге болады. Дастархан сәнді келтіретін өзі бір түрлі-түрлі түсті жемшеліктер салынғаннан кейін әдемі көрінеді. Әрине. Өзіңіздің фантазияңызға қарай салып, бұны сіз қалай жейді? Кесіп турап көрсетемін сіздерге қалай жеуге болады. Шайнап жейсің, Жұлдыз. Ой, ештеңе етпейді. Оля. Сіздерге аспаз болғаннан кейін бон аппетит. Берген соң әдемілеп беру керек. Тәбет шақыратындай. Тура сол жаңаған ау суши рол болып келеді ғой, дәл сол күйінде шыға келеді екен. Бұлай жей салуға да болады, е? Болады. Енді құрметті көрермен, сіздер де дастархан басына жиналып таңғы ас ішетін болып жатсаңыздар, ас болсын дейміз. Дәмін татып көрсең, Жұлдыз, өзің де жаңа қалай жейді бұны, қалай турайды бұны деп жатыр едің. Өзімдікін турап, өзімдікін жегім келіп тұр ма? Өзімдікін турайын. Ана қарашы, мол ғой, мол. Кескенін қара. Нан турап жатқан сияқты ортасы. Бір-бір келіден. Ал кет. Ас болсын. Жегің келіп тұр ма? Мен қазір маған қарап тама жеп отырған адамдар менің жегімді көріп тәбет бұзылып кетпесін деп сен балықпен жегендер шығар. Сен балықпен жей, иә? Мен балықпен жеймін. Қайсы? Міне, мынау ғой. Иә. Мен кіреп жеймін. Мен енді жай сен сияқты істемей бірден. Жұлдыз, аузың бос болмайды, сен сөйлеп бері қарай жүре ма? Ас болсын. Рахмет, дәл қазір таңғы ас ішіп отырған көрермендерге ас болсын дейміз. Осындай таңғы асты ішіп отырып, біздің тілшілер дайындаған, әріптестеріміз дайындаған сюжетті тамашалаңыздар. Біздің студияда болған аспаз Шолпан Рысбекова ханымға көп рахмет айтамыз. Сіздерге де рахмет. Ал енді сюжетті бірге көрейік. Памуккале, кеттік. Памукка
Португалия аппақ шатқалымен ғана емес, аңызға айналған Клеопатра бассейні ежелгі Иераполис қаласымен әйгілі. Бұл жерге бір күнге ат басын бұрсаңыз, бар қызықты аралап бітпейсіз. Сондықтан бірнеше күнге арнайы жоспарлап келіңіз. Термальды бассейн ең алдымен жанға дауа. Сондықтан мұнда туристер емделу үшін арнайы келеді. Бассейндегі судың температурасы жыл бойы плюс 35 градус. Қайнар бұлақтарды ең алғашында ежелгі римдіктер пайдаланған. Алғаш салынған монша бассейндерде рим ақсүйектері демалған. Ал Клеопатра туралы аңыз бертінде пайда болған. Мен қазір әйгілі Клеопатра бассейнінің қасында тұрмын. Түрік ағайындары негізі бұл бассейнге түсеңіз 10 жылға дейін жасарасыз деген аңыз әңгіме айтады. Оның қаншалықты шындық екенін білмедім. Жалпы бассейннің аты Клеопатра болғанымен негізі бұл бассейнге Клеопатра түспеген. Бұл осы өңірге туристерді тарту үшін ойлап табылған аңыз әңгіме екен. Ал күннің ыстығында құдықтан ішкен судың дәмі таңдайыңызда татиды. Күн деген ыстық. Әжерде ерекше су бар, дәмін ішіп көрсеңіздер. Минералды су кәрінде жер астына шығатын. Дәмі керемет. Тамаша. Бассейннен шығып, сәл жоғары жүрсеңіз, осында ежелгі римдік қаланы көресіз. Ежелгі деген аты болмаса, әсіресе бұл жердегі театр еш бұзылмаған. Иераполис Анадолы жеріндегі үлкендігі жағынан 5-ші тарихи қала. 2000 жыл бұрынғы қалпын сақтаған. Онда Аполлон, Дион сынды құдайлардың храмдары бар. Сондықтан тарихта қасиетті қала деп те атайды. Театр үлкендігі жағынан туристерді тартады. Қабырғалары еш бұзылмаған. Сахна да сол қалпында. Ал сахна мен көрермен арасына қойылған кедергі жабайы жануарлар мен гладиаторлардың шайқастары үшін салынғанымыз. Эфирімізді жалғастырамыз. Тікелей эфирде Оян таңғы хабары. Алмас пен Жұлдыз эфир тізгінінде және Оян хабарлы әрине. Біз қазір Гиннес, әлем Гиннес рекордтар кітабына енген қазақстандық отандасымыз, қандасымыз Жеңіс Айтжанов, иллюзионист туралы айтқан едік жаңа ия, эфир барысында. Бірінші видеосын көрсетіп аламыз, содан кейін студияға шақырамыз. Ол саусақтармен бірдей... Бір тиінді тоқтаусыз бір минутта ма? Я, 55 секунд ішінде 55 рет айналдырған. Сөйтіп, Гиннес рекордтар кітабына кірген, бұл өнермен әлемді таңғалдырды. Одан бөлек 4 тиінді саусақтарының арасында 14 рет 60 секунд ішінде шыр айналдыра алады. Ендеше, дәл сол Жеңістің өзін студияға қонаққа келіп тұр. Шақырайық, ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Уағалейкум ассалам. Қош келдіңіз, мені. Амансыз ба? Я, мен қазір құрметті көрермен Алмас Тоғай деп тапсаңыздар болады Инстаграмнан. Жеңісті осы студияда жақынырақ отырған жеріне жаңа қазір енді міндетті түрде бізге иллюзия фокустар көрсетеді. Көрулеріңіз үшін тікелей эфирге шығамын. Экранда көрсеңіздер болады және де менің Инстаграм парақшасынан. Қайырлы таң, Жеңіс. Қайырлы таң. Ал Гиннес рекордтар кітабына кіргеніңіз құтты болсын. Және өз рекордыңызды үш рет па жаңарттыңыз? Құдай қаласа, сол 4-шісін күтіп отырмын. Былтыр Түркістанда Керуен сарай деген жобада болдым. Сол жерде 4-ші рекорд жасаған тұрмыз. Бір жыл өтті осы қазіргі уақытта. Күтіп отырып, көп уақыт алады. Минимум бір жыл алады. Сол бұйыртса, сол 4-ші рекорд. Және енді жоспар бар. Қанша саусағымыз бар, сонша рекорд жасауға. Тамаша, тамаша жоспар өте мұқты. Құрғол келмепсіз. Мұна
пакеттің ішінде не бар? Ол енді интрига болсын, шамалы қалсын. Менде тағы басқа фокустар бар. Бүгінгі со Алматыдан тікелей ұшып келдім. Арнайы 4 күн бүгіннен бастап 4 күн халықаралық жарыс болайын деп отыр. Кубик Рубика деген ми қадырғыш дейді, ол головоломка дейді. 13 елден 120-дан көбірек адам қатысып отыр. Кеше оларда пресс-конференция болды. Мен енді өзім спид кубинг дейді, ол өнерді, ол жылдамдықты тез жинау керек кубикті. 20 секундқа дейін жиналсаңыз, ол спид кубер деп айталады. Мен енді рекордым ол 24 секунд, бірақ та мен сол головоломканың өз өнерімде 1 секундқа жиналатын иллюзиялар көрсетемін. 1 секундта? Иә, кнопка басып қалған сияқты. Иә, сонда. Немесе бір екі затты алып ішіне кіргізіп. Ол енді шамалы қазір интрига болсын, сонда жерде көрсетем. Алайда жаңағы тікелей эфирде болған екен, мен қазір TikTok желісін дамытып отырмын. Сол бірінші фокусымды көрсетіп жүрін, жалпы подписчиктерді қалай жинауға болады екен. Қараңыздар. Менде мынада иллюзионист нүкте кезет деген бар, көрдіңіз бе, галочка шығады. Иә. Үрлесем, подписчиктер жоқ болып кетеді. Үрлесем, 1 400 000. Иә, иә. Қалай? Мына жаңадай істеңізші, мен жақындап тұрмын. Жақындап тұрсыз? Иә. Тіркеліңіздер, қолдаңыздар. Келесі қалай қалай дейді. Әдемі деп қойса да. Сізге көрсетейін, мына мен парақшама істеп беріңіз. Ой, 5 000 қойып беріңіз. Жанр аласыз ба? Әрине. Қазір менде жаңа асханада болған кезде мен бір не алдым да, майыл жұртып алдым. Оны жандырып көрейік, не жасауға. Тиін шықты ма? Ертең. Кешіріңіз. Бұл енді оттан не шығады, тиін шығады. Тиінді тексеріп көріңіз. Тиінді құпиясы бар ма? Шын? Шын ба? Құпиясы бар ма? Құлағыңа жақындатып көр. Сақынан тексеріп көрсін. Магнит жоқ па үстінде? Жабыспай ма бір-біріне? Жоқ, жабыспай. Қараңыздар, не жасау болады қазір. Сол сақтарым жаңа жылтып алайын. Бұл енді Американың түйіні. Бұл немен бұлай жасау болады. Қараңыз, осы сақына үрлесеңіз, уф деңіз. Бақтырсам. Вот беті бір. Мені уже болды. Қалай? Қалай? Жылдам. Тағы көрсетейін. Жылдыз концентрация мүлдем жоқ сияқты ма дедің сенде? Ояныңыз дей ма? Ояныңыз. Қараңыз, осы түйімен не жасауға болады. Түйімен құлайды, да, бұлан? Вот бұл енді гравитация дейді, енді физика заңы. Бірақты мен шертсем, өз көтеріледі. А? Қалай? Қалай? Өтсет. Довод фильмдегі де сияқты болды, бәрі керісінше жүретін. Иә, анау Довод деген кино ұнайды маған, Кристофер Нолан. Иә. Жылдыз. Қалай, бәрі дұрыс па? Мына тексеріп алсаңыз да болады. Түсінбей отырмын. Жасап көрсең, может, сонда үйретілген тиін шығады. Телефоныңызда пароль бар ма? Әрине бар. Бар ма? Сонда жасап көрейік қазір. Бірақ мен өзім инстаграмыммен көрсетейін. Енді кез келген дамыған технология нағыз ғажапқа ұқсайды деп айтады. Иә. Артур Кларк деген жазушы бар, данышпан, өмірден өткен фантаст. Фантастика жақсы көремін өзімше, сол жаңағы әдебиетін оқып, киноларды оқып деген кезде. Сол былай қарасаңыздар, 10-20 жыл бұрын осында технологиямен бір иллюзия көрсетсеңіз, кәдімгідей бір ғажапқа ма, сиқырма ұқсайтын тұғын, иә? Иә. Қараңыз, менде менің. Мен былай қарайыншы. Иә. Мен иллюзионист кезет деп қайсы камера жоғарыдан түсіруге бола ма? Иллюзионист кезет. Мына камера көрсетсеңіз болады. Аха. Менде міне иллюзионист кезет деген бар. Осыған қараңыз, кез келген постқа басыңыз. Кез келген пост. Иә. Бірет. Ой. Жаңа тиім ба? Жаңағы тиім. Телефон үшін түсіп кетті. Қалай? Түртіп көрсеңіз болады, бұл алып. Қалай мұны тұр ғой ол тиын? Міне шығарын тағы біреу жоқ. Ұстаңыз. Екінші шығады. Жол күрен осылай жинап алуға болады екен ғой, жеңістің жанында деп. Енді пандемия кезінде осылай күн көрдік қой. Иә. Не ма, тағы да шығарыңызшы. Тағы да ма? $100 шығарды. Ол ақылы болады. Жұлдыз ақша бар.
Калькулятор беріңіз. Сіз маған 100 доллар, мен сізге 2 доллар беремін. Жарайды, жарайды. Орыс калькуляторға кіріңізші дейді. Калькуляторға кіріңіз. Ага. Енді менде калькулятор. Сізде өзіңіздің жаңағыдай ұнататын саныңыз бар ма, цифр? Иә. Қандай цифр? Айтпай. Айту керек? Айту керек. Тапсаң? 7 ма? Жоқ. 8? Иә, 8. 8 керемет. 8 аламыз. Бұл енді бұл фокусты алақаныңыз берсіз ба? Төбеден түсіру керек та, білмеймін қалай жасау керек. Төбеден? Иә. Мына камера ала ала ма? Осылай ұстаңыз. Иә, осылай. Мен сіз алыңыз, осылай ұстап тұрыңыз. Иә. Сандар көріне ма? Сәл шалқайту керек шығар. Шалқайту керек па? Иә. Шалқайт. Сізге көріне ма? Осылай көрінеді екен. Осылай көріне ма? Керемет. Сізге өзіңізге қараңыз. 8 тұр ғой, иә? Қолымда ешкім жоқ. Иә. Шамалы шалқайтыңыз та, осылай көрініп тұр. Мен былай қалсам, 8 сізде жоқ болып кетеді да, менде шығады. Мұқият қараңыздар, менде бірақ 8, қасықтағы қайтан. Тағы зум жасаңыздар, мен біреуін алам, үрлесем, 1, 2, 3 десем, екінші шығады. Сізде жасай аласыз, оң қолыңыз былай балан үйреңіз саусағыңыз таптыңызшы, осылай керемет, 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 керемет. Қазір, көрдіңіз ба? Көрінбейтін 8. Саусағыңызға қоям. Дайынсыз ба? Саусағына қоям дейді. Ой, қайда кез қалды? Үрлік. Калькуляторда мынандай 8-нің үстіп тұрған көріп бедіңіздер? Анан қара. Орнына келді ма? Кейбір кезде, кейбір кезде ше, бұлай. Төмен сүйеу. Құс десеңіз. Тағы да. Құс десеңіз. Түсіп қолып жатырмыз ба? Мәссаған, сақиналар ұсақты. Үрлеміз сеніз. Өзіне ойын. Ең қиыны, ең қиыны қараңыз. Бұлай өп тұру. Менің телефонымыз таңыз. Ажа-жа-жа-жа. Өзіңіздің саптыңыз. Жүр-жүр. Осылайыз. Так, қосай кішегіздерді. Осылай саптыңыз әр. Бір, екі, үш деген кезде менің телефонына, сіздің телефоныңызға менің телефоным өріп кетеді. Мен жақсы көретін саным бар да? Әтем бақандай. 123 миллион 456,789. Ипотека бағасы деп қойсын. Мына жерде өшіріп тұрса, қараңыз. Ғайып қылайын ба мына цифрларды? Қалай? Ешнәрсені баспай ма? Қалай? Үрлеп? Құпиясын айтамын. Жоқ. Міне. Жылдыңыз. Жо-жо-жо-жо-жо-жо. Жарайды ол жай әзіл болды. Қарасыздыңыз. Бірақ мен қолымда ешнәрсе жоқ. Телефонды түсіріңіз. Жақында бұлай өткізіп жіберсем, мына жерден шығады. Шертсем жоқ болып кетеді, сізге қайтып шығады. Сіз Apple компаниясы жұмыс істегенсіз ба? Қалай? Стив Джобс жатқан жайлы жайлы болсын. Қараңыз, несі салға. Мынан аламын да, 1, 2, 3 десем, мына жақтан шығады. Құрметті көрермен, бұл мен енді өзім куәмін ғой, жұмыс телефонын мен басқа жерде ұстайды. Менікі өшеді, сіздікі. Аңғара. Көп рахмет. Қалай мен өшірген жоқпын ғой. Сен менде шотыңды тексересеңші Каспи банкке. Сөйтейші. Жәкем өзіне аударылған жоқ, мен кетіп бара жатыр. Рахмет, рахмет деп бәрімізге ше. Иә, өткен сияқты. Шынымен көрейінші тұр. Каспи. Иә. Бізге аштан бірақ алып қоятын шығар да. Жаңа қосылған көрерменге айта өтейін, студиямызда иллюзионист Жеңіс Айтжанов әлемдік Гиннес рекордтар кітабының кітабына енген. Бізде қазір өзінің бірнандай бір қорабымен келіп тұр, ішінде сюрприз бар дейді, бізге дайындап отырған. Ол не және қандай фокустарды дайындаған екен, бізге сюрприз екенін жарнамадан кейін білеміз. Хабарда болыңыздар. Иә, Жеңіс, дұрыс қой, дұрыс айтып отырсың. Иә, иә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Құрметті көрермен, тікелей эфирдеміз Инстаграмда да, Хабар арнасында да, студияда Жұлдыз Алмас және иллюзионист Жеңіс өзінің бізге арнап алып келген тосын сыйы бар екен. Жаңа жарнамаға дейін де бірнеше фокусын көрсетті. Енді ең қызығы, мынаның ішінде не бар? Не көрсетесіз? Бұл жерде жаңағы айтқандай сюрприз. Менде бұл жерде мұндай зат бар. Енді уақытыңыз карта мен келесі рет көрсетем. Бірақ қазіргі уақытта мен дайындаған ондай зат бар. Банка. Банка. Жұлдыз ханым, банка жаба аласыз ба?
Банка банка варенье. Сосын, кубик Рубика бар менде. Жинай алмаган шашылгам. Кол менен бирок шертсем, ол кубик жиналып калат. Сенесиз бе? Жок. Сенесиз бе? Сенесиз бе? Баскасын чыгара салам дейш. Ал, калай жасалат ал? Енді айтып тұрмын, екіншісі ол басқасы. Екінші, ойлағам ғой, сіздер ойын бағасыздар деп мен сияқты. Алдай салуға оңай болады. Иә, онда былай жасайыншы. Екінші дана кубик, да? Былай ұстаңыз. Ұстаңыз. Көруге болмай ма не? Ұстаңыз, мен жасауға алады. Дайынсыз ба? Дайынсыз ба? Екі. Не істеймін? Жаңағы банка қайда кетті? Банканың ішінде кубик па? Или керісінше? Бізде жаба алады екен сол. Анаға банка ішіндегі көрсетіңіз бәрін. Екеуі де жиналып шықты ғой, жаңа біреуі шашылып тұрған еді ғой. Иә. Қалай ойлайсыз? Қалай осы? А ішінде банка бар шығар та. Жаңағы банка басқа еді ғой сосын. Иә. Иә? Солай ма? Қалай ішіне кіріп кетеді мына кубик? Жалпы ана банканың ішіне қалай кірді, қалай кіреді анау? Қалай кіргізілген деген сұрақ. Менің... Сөзден бұйырмасын дейсі? Бұл менің проблемам емес. Менің проблемам емес. Дұрыс, дұрыс. Кейбір адамдар ойланады да. Жұмбақ сақты ғой жалпы фокустар. Сосын көбісі біздің қазақ елі фокусты жаңа қара сиқыр сияқты дін жағынан көреді да, бірақ та мен айтамын онда ара деген сөздің қанша мағынасы бар деймін да. Ара деген сөз. Иә, сол кезде ойланып қалған. Сондықтан да сиқыр араб тілінен келген сөз. Ол енді түбін білу керек, мәнін білу керек. Жаңағы не дейді ғой, посыл дейді ғой орысша. Иә, осы ретінде бұл өнер, қол өнер, қол ептілігі. Бұл жерде 2-3 тәсілі бар. Сіз көрген ол иллюзия тәсілі. 5 секундтың ішінде банканың ішіне кіргізу ретін осындай бір фокустың түрі. Ал жаңағы мен айтқан зат бір секунд. Иә, мен соны сұрайын деп едім. Бір секундтың ішінде бір шеткенді қайтып жиналып қалады дедіңіз. Біраз араластырып жіберейін. Болды ма? Жете ма? Жететін шығар. Жұлдыз, мүмкін өзің көресің араластырып қиындату үшін. Өзің қараңыз. Уақыт тығыз болған екен, мен өзім жасасам. Бірден-бірден арт жаққа былай шертсем жиналып қалады. Сенесіз ба? Сенесің ба, сенбесең бе? Ғажап сенген жерде өмір сүреді деп қойсын. Екінші рет сертсем шашылып қалады қайтып. Сол кезде мына асты көрінбей ма? Иә. Мына былай режиссер құпиясын білгісі келіп тұр ғой қазір. Жақсан көріп тұр. Қараңыз, міне араластырған. Иә. Бұл жерде ешнәрсе жоқ. Былай жауап. Шертесіз ба? Шерт. Шертіңіз. Жұлдыз. Та-да! Мен қандай сиқыршымын, керемет! Рахмет! Тура солай үйді де жинай салсаң, үйді көріп тұрсыздар ғой шашылған. Даңғараңыздар, бірақ дым өзгермей ма? Осындай арнайы дайындалған өз өнеріңізді алматыдан әкеліп. Бір секунд ішінде, сіз енді кубик Рубикті жинау бойынша да әлемдік рекорд жасасаңыз болады екен ғой? Оның бәрі енді иллюзия болып қалады. Иә, осы 4 күн Конгресс Центр Экспо орталығында 4 күн көрермендерге тегін. Қош келдіңіздер Астана тұрғындары, қонақтары. Қызық болады. Бұл жалпы Қазақстанда бір рет халықаралық жарыс болып жатыр. Мен сол жерде менде кішкентай бір бұрыш болады. Әртүрлі бұданнан басқа менде тағы бөтелкенің ішінде әртүрлі заттар болады. Гольф, теннис, мысалы Елена Рыбакина ұтты ғой жақында. Соған арнайы мен жаңағы теннис добын бутылкаға салдым. Сосын енді бұл көне өнер болып саналады. Білсеңіздер, кемелер жинайды ғой үлкен бутылкалардың ішінде. Қайықтар, кемелер. 6-ғасырдан басталып жатқан осы өнер.
жалпы шиша бүтүлкөлөрдүн ичинде жыйналат. Бирөөлөр агачтан жыйнайт. Азыркы мына заманый болгон экен, ошондой бир кызык-кызык заттар жасап атырык биз. Сол жерде мен өз өнөрүмдү 13 элдин келген коноктарга жарыялап көрсөтөм. Жақсы. Жеңіс, сізге сәттілік тілейміз. Жаңағы айтып отырсыз, ол дода, егерде оны жеңіп шығатын болсам, ары қарай әлемдік дедіңіз, е? Жарысқа қатысатын боласыз. Жаңағы. Қалай дедіңіз? Кубик. Спид кубинг. Ол спид кубер. Спид кубер. Жеңсеңіз. 20 секундқа дейін жинасақ. Тамаша, сәттілік тілейміз. Иә. Жеңіс, студия келгеніңізге көп рахмет. Жұлдыз, көзіңде таңғалудан басқа дым жоқ. Ал құрметті көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Сәлден кейін қайта қауышамыз, дидарласамыз. Хабарда болыңыз. Құрметті көрермен, бүгінгі бейсенбі сіздерге көп жеңіс сыйласын, жетістіктерге қадам бастасаңыздар, сіздерге сәттілік тілейміз. Арамызда ерік жігері жасымаған, қиын сәтте рухы мұқалмаған жандар бар. Ақмарал Науатбек дзюдодан да Қазақстан Республикасының сан мәрте жеңімпазы болды. Халықаралық чемпионатта да жүлдегер атанды. Олимпиадаға дайындалған еді, бірақ көзі сыр берді. Дәрігерлер енді дзюдоны таста деді. Бірақ Ақмарал Науатбек қазір де татамиде. Қазір ол пара дзюдошы, спортшы өз оқиғасын өз айтып берсін. Оны біз Құдайбергеннің сюжетінен көрейік. Басайды ма? Өзім таныстырып жерген. Дзюдомен мен 2013 жылы айналыса бастадым. Мектепке бапкер келген, қазіргі бапкерім Омар Марат Саруарылы. Ол мектепке келіп жарнама берді. Осындай дзюдо үйірмесі бар, келіңіздер қатысыңдар деп. Мен мектепте көбінесе ұл балалармен дос болатынмын. Сосын ұл балалар айтты, дзюдоға барайық бірге бәріміз деп, топ боп. Негізі ең алғашқы жарысым менде Ресейде өтті. Бір айдан кейін мен бір ай қатысып жүрдім. Бапкерім Ресейге алып кетті. Үшінші орынға ұтылып қалдым. Салмағым да жеткен жоқ, тәжірибем де жоқ. Сосын жылап, менде түк шықпайтын шығар деп жылаған едім. Бапкерім айтты, жоқ, келесі жарыс болады, бір айдан кейін, тағы бір айдан кейін жарыс болады, Лисаковск қаласында. Сол жерге барасың, ұтасың деді. Жеңдім. Мен ең есімде қалған, ол мен ең алғашқы жарысым шығар, шетелде болған, Қазақстан атынан шығып, құраман атынан шыққан. Ол кішкентай кадеттердің арасында мен ең алғашқы жарысым Турцияда өтті, Кубок Европы. Сол жарыста мен бірінші орын алдым. Сол кезде барлық Қазақстан жанкүйерлер де, бапкерлер де таңғалды, қалай бірінші жарысқа барып, бірден бірінші орын ала салды деп. Загребте әлем чемпионаты өтті. Сол жарыста мен завыхты финалы ұтылдым, сосын үшінші орынға да ұтылып қалдым. Негізі сол жарыста, сол бес алдым, сол жарыста негізі үшінші орынға қол жеткізуге болады мен. Жалпы финалға да шығуға болады мен, ары қарай кім біледі қалай болады мен, бірақ өзім қателік жіберіп қойдым. Сол күйі негізі әлем чемпионаты маған медалі бұйырмады. Сосын болды. Көзім сетчатка сұжыртылды, проблемалар басталды, көзіме операция жасадым. Сол кезде операциядан кейін айтты, болды дзюдон қою керек деді. Егер соқыр болып қалғың келмесе, онда қою керек деді. Сразу бірден операцияны жасау керек біріншіден. Одан кейін дальше тренировка жасай алмайсың деді. Сосын жанкүйерлер бәрі жазатын, инстаграмнан жазады. Былай да бәрі сұрап, қайда жоғалып кетті, неге күреспейді. Өте бір жаман сезімде болдым. Айта алмаймын не болғанын көзіме. И өзімде шеше алмаймын, мен тастайын ба спортты, әлде қайтып кірсем білдім. Сол. Бұл. Мен мамам, ол мен ең басы жанкүйерім. Мен мамамен сөйлестім. Не істеймін деп. Себебі мен білдім тастағым келмейтін. Бірақ енді бәрі шетінен айтып жатты, сен қалай соқыр болып қаласың ба, тастау керек шығар деп. Сол кезде мамам айтты, бәрі жақсы болып кететін шығар.
егер тастаған келмесе, күреше бер, мен әрдайым сен қолдайым деп. Сөгізде мен өз-өзім үшін шештім, күрешем деп. Бәрі айтады, сен әлі қаншама өмірің бар, көзіңді байқада соқыр болып қалың келе ма, өмір сүрсеш деп. Менің бірінші ойым, өзім айтқан жоқ мұны адамдарға, бірақ өзім бірінші ойым андай болды. Дедон тастасам, бәрі бірде өмір аяқталғандай болады ғой деп. Себебі ол мен бүкіл мақсатым болды, 12 жыл бойы істеп, қалай мен тастай салам. Бұл әрі қарай не істеймін мен, өмірім қалай болады деген. Сол кезде маған Парадидо Федерациясының тренері шықты. Мұнда мен ойланып қалдым, қалай мен жоқ мен өзімнің салмағымда, өзімнің жай дзюдодан ұтқым келеді деген. Мен жете аламын ол не дәреже мақсатыма деп. Сосын бірақ туыстарым да бәрі айтты, сен парадидон көргеніңді жақсы болады шығар, кішкене көзіңді аясайшы деп. Жарайды деп көзімді тексердік, бір жарысқа барып қайттық. Сол жерде өзінің классификаторлары бар, адамдар шетелдік. Олар тексеріп, маған 2 жылға қазірге допуск берді. Бірақ қазір жоқ, өмірім аяқталған жоқ, дзюдо да аяқталған жоқ. Пара дзюдо ол дәл сондай дзюдо ғой, маған ұнайды. Дәл солай жаттығып жүрмін. Себебі сен дзюдодан жеңесің ба, пара дзюдодан жеңесің ба, сенің әнұраның ойнайды. Сен мақтанасың өз елімен, өз әнұраныңмен, өз туымен қандай әдемі екенін, иә. Және жанкүйерлерің де бар. Парижде 2 жылдан кейін иншалла алтын алғым келеді. Және әнұранды ойнатып, себебі бізде дзюдода болсын, пара дзюдода болсын, алтын жоқ. Я мүмкін сол үшін мен пара дзюдоға келген шығармын, кім біледі. Күйеуім туралы айтатын болсақ, ол да менің жанкүйерім. Ол негізі дзюдошы, я өзі де бірге мектепте оқыдық, бір залда жаттығамыз. Ең күштісі, егер олимпиада екеумде баратын болса, сол ең күшті болар еді. Ол дзюдодан, мен пара дзюдодан. Мүмкін пара дзюдоның тарихын өзгертетін шығар. Құрметті көрермен, бізге 18-ші ғасырдан телепорт арқылы Төлеген Батыр студияға келіп тұр қазір. Қалжындайын әрине, қазір студияда Зена, жауынгерлер патшайымы Жұлдыз Абдукарим. Ой, болмай қалды, болмай қалды. Таныстыра өтейін қонағымызды. Диас Ахметов, Қазақстан Садақ Ату Федерациясының вице-президенті және Садақ Ату Академиясының директоры және бас бапкері. Қош келдіңіз, өте қуаныштымыз. Я енді тақырыптық бізде, я қазір сұхбат болмақ. Садақ, өзіңіз жаңа айтып қалдыңыз, садақтың түрлері жайында, мынау жебелердің де қанша түрі болатынын, мына сіздің алып келген садақтың түрінің оларында қаншалықты. Ең бастысы және маған қызық болғаны білесіздер ме не? Мынау садақта жасауға арналған ағашты дайындау жайын, содан бастайықшы әңгімеміз, сосын жалғастырамыз. Жалпы негізі ең бастысы бастауы ойлаймын біздің тарихқа жүгінсек, жалпы садақ қайда пайда болды, қайдан шықты, қазір көп тарихшылар дауласып отыр, кітаптар шығып жатыр, мезолит заманнан, одан әр заман, бері заман деп қайталанып отыр. Бірақ негізі біздің асыл дінімізде, исламда жазылып кеткен. Бірінші садақ біздің адам атамыз жаратылғаннан бері қосымша қасында садақ пен екі оқ жаратылған. Кезінде бір оқиға болды дейді, екі қарға жаратылған кезде жемдерді жеп қойған дейді. Сонда адам атамыз дұға тілеп, Алладан сұраған екен, қандай шешім бар дегенде. Сол кезде періште арқылы осындай бір садақ және екі жебе келді деген және несі бар, оқиғалар кітапта жазылған. Енді оның болашақта бір имамдар талқылап береді. Ал бізге келсек, біздің аталарымыз бұны өте қатты құрметтеген. Бұл садақ арқылы өзіңіз білесіздер, қанша жауларды жеңіске жеткенбіз, қанша соғыстарды жеңіске жеткенбіз, және де екінші қарудан басқа бұл бізге үйге азыға келетін дүние болған. Қандай аңшылыққа шықты, қандай қызықты болды. Енді соны көріп, сонымен сезініп, біздің аталарымыз қандай мерген болған, батыр болған, рухты болған деп, бізге сол федерацияны ашып, және осы дәстүрлі садақ ату дамуына ой келді. Міндетті түрде бізде қазақпыз, біз әрқашан мақтанамыз. Мен біздің аталарымыз мерген болған, біздің аталарымыз мықты болған деп, бірақ осы 3 жыл бұрын садақ болмады. Бір көп, 50 адам шығар, бүкіл
Казахстан бойынша бір елу садақшы болған шығар, атқан садағат көріп үйренген. Кейін сол федерация ашылғалы қазір бүкіл өңірде бізде қазір әр облысты мектеп немесе федерация бар. Вау, филиалдар бар, яғни садағатамын деушілер таба алады әр өзінің барлық облыстарда, өңірлерде, қалаларда, өңірлерде бар. Үш жыл бұрын ғана бір көп деген бір елу спортшы дедік па, екі-ақ федерация болды. Мысалы Алматыда бір федерация болды, біреу Астанада өзіміз бастағанымыз. А қазіргі таңда бүкіл жерде бар, мыңға жуық спортшы бар. Оған бір дәлел, жақында біз Қарағандыда жарыс ұйымдастырдық республикалық. Сонда тек балаларға арналған жарыс болды, 18 жасқа дейін, 7 жастан бастап. Сонда біз 150 мерген жиналдық бүкіл өңірден. Бұл таңдаулы, то есть әрбір өңірде өзінде іріктеу өтті. Сол іріктеудің арқасында Қарағанды облысына өз қаражатымен, ешқандай шығынсыздан, мысалы ешқандай, бұл кезде біз толық спорт болған жоқ, сондықтан бізде үкіметтен заң бойынша поддержка болмады. А бірақ біз өнер ретінде дамығаннан кейін балалар өзінің ынтасымен, әке-шешелерін қазаққа, қазақтың өнеріне махаббатымен, иә, балаларын осы жарысқа алып келді. Сөйлеңіз, 150 бала, 150 садағымен әрбір балада бір 10 оғы бар, 1500 оқпен бір жерде бір жарыста жүрді. Және де бұлмен қатар, садақ атумен қатар тек қана спорт емес, толық қазақтың дәстүрі жаңғырып жатыр. Әрине. Толық қазақтың мәдениеті өсіп жатыр. Біз қайтып кішкентай балалардың өздері тарихқа шұғылынып жатыр, қайтып қызығып. Қандай болды біздің ата, неге осындай садақты қолданды деп тарихына зерттейді. Және сізде айтқанша, садақ қалай жасалады деген балаға ой салады. Тек қана балаға емес, қазіргі біз ұсталардың өздері. Олар біздің ұсталар тек қана эстрадаға үйренгенде жұмыс істеуге. То есть домбыра жасайды, мысалы қобыз жасайды, бірақ қару жасап ұмытылды. Енді қазіргі таңда осы садақ ату дамыған сайын, қазіргі ұсталар өздері шығып бізден қалай жасалады, қайдан образец алуға болады, қандай дүниеден істеледі. Қанша түрі бар. Қанша түрі бар деп, иә. Әр түрі бар, жаңағы аңшылыққа шығуға арналған, иә. Мына мысалға сіздің тек қана нысанаға атуға арналған садақтың түрі болды, дұрыс па? Күшті бір кітап бар, ер қару, бес қару деген. Сол кітапта толық біз мамлюк аталарымыздан дейді, содан пример келген. Әр жауынгер жолға шыққанда өзімен бірге бес садақ алған дейді. Бір ғана жауынгерді бес садақ алған. Бір садағы аңға арналған болған, бір садағы қамалға жоғары атуға ыңғайлы болған, бір садақ жоғарыдан астық атуға ыңғайлы болған, қарулы. Біреуі сауыт бұзар, андай қатты ауыр садақ болған. И міндетті де бір мерген садақ болған. Жеңіл, ыңғайлы, өйткені ер адамдар жиналғаннан кейін міндетті түрде сайыстар өтеді. Сол жерде дып түсіру керек, иә, жарысады. Содан мен бір өзіңіз естіген шығарсыз, бәріміз естідік қой, күшті бір әңгіме бар да. Жалпы бұрында біздің аталарымыз да қызын мысалы там күрестен не болса, көкпардан не болса, басқа бір спорттан емес, нақты жамбыны атып түсірген мергенге берген дейді қызын. Солай әрбір мысалы сайыстар бітті, сол кезде хан келеді да би болсын айтады, мына жамбыны кім атып түседі қызымды беремін дейді. Сонда неліктен дейді, өйткені мерген садақшы ойы терең болған, сабырлы болған, жинақы ойды болған. Сондықтан жаңа хандарды білген ғой, енді кімге қызын берерін. Сондықтан бұл бала сабырлы, бұл бала ойы тұйянақты, қызымды осыған аямастан берерін. Сондықтан мергендердің несі деңгейі жоғары болғанда. Деген оқиға тыңдап тұра берер едім мен бар ғой. Диас, енді жаңа айтып жатсың ғой, балалар барып жатыр деп, иә. Неше жастан бастап барады? Біз негізі 6 жастан, ауылдың баласы болса 6 жастан келе берсін дейміз. Өйткені ауылдың баласы мен қаланың баласы айырмашылығы өте үлкен көрінеді. Ауылдағы балалар уже ертерек дамыған, ертерек спортқа болсын, ертерек бір ой қабілеті болсын, шымырлау. Олар уже садаққа 6 жастан келе береді. Даже кейбір ауылдың балалары өз негізі бізді қызық бір өнер ғой. Әрбір садақшы, әрбір қазақ садақты көрсе айтады, бізді ауылда ағаштан түйіп жіп байлап қамыс, қамысқа қаңсырдың басын дейді. Ол батыста да ол әңгіме бар, шығыста да, оңтүстік, қайда бір өнерге қарасақ біздің Қазақстан бүкіл өрінде бір дүние да, бәрінде бір қамыс, бәрінде бір таңылтыр, сонымен дамығамыз. Сондықтан бізде қазіргі әр қазақтың баласына садақ берсеңіз, тренировкада өзім байқаймын, 7 жасар баласын алып келіп, ар жақта 3-4 жастағы бала тұрса, ол міндетті тұрып имитация жасайды. Садақ болмаса да ол уже бала біліп тұр, қанында бар дүние. Мен де негізі алғашқы рет ұстауым, жебені мен ойлайтынмын негізі былай ұстайды деп. Сөйтсем сіз жаңа үйреттіңіз, иә, былай бас бармақты, бас бармақты, иә, астына қою керек екен, сосын мына жабасын, кірісті, жіпті кіріс деп атайды, бас бармақпен тартамыз. Сол кезде саусақтар сыртта қалады, барлық сол тек қана бас, ова деген осылай былай тартады екен. И қауіпті саздау керек, мынау өте қауіпті, атпайсыз, иә, бірақ жіберіп қойып негізі күш керек екен, күш керек екен бұған кәдімгідей тартқан кезінде. Ойлаңыз, мына бір садақтың бір оғын тарту үшін 20 килограмм жерден көтергендей боламыз.
Біз жаттығыда... Мен негізі, шын керек, Экспо кезінде бізде этно ауыл болды ғой. Иә. Сонда мен барып тартып көргем жаңағындай. Иә, бармақ, бас бармақ қалса істейсіз. Былай, иә? Иә, бас бармақ қана көмектесек қысып аламыз. Былай, иә? Аха, и тартасыз. Осылай тартасыз. Жақ, только байқап жіберіп қоймаңыз, жіберсе... Мынаны өздеріңіз көрсе, оқ өте шүкір және арнайы нысанаға атуға арналған. 20-22 келі дейді, әр оқты тартқан сайын жаттығуда кемінде 100 рет тартамыз дедіңіз. Иә, кемінде 100 рет тартамыз. Қараңыз, бұл жерде тек қана жаңағы адамның шымырлығы бар, дәлдікті, мергендігі бар, жетілдіретін оның үстіне спорт, нағыз иықтың бұлшықеттерін фитнес алға баруында қажет жоқ. Мынаны қалай істейді? Жоқ, бұны негізі белдігіңізге келеді. Белдікке келеді, сонда қорамсақ бұл бетіп тұрған осы арттан. Бұны кию үшін белдікке шешу керек, белдік келмейді қазір. Мен біліп. Жұлдыз белдігіне тағып аламын деген шығар, саған өзіңізге үзіп алайықшы, иә, содан кейін жалғастырамыз сұхбатымызды. Онда мына жақты бірінші дейін. Құрметті көрермен, біз эфирімізді жалғастырамыз. Студияда Диас Ахметов, Садақ ату федерациясының вице-президенті. Жұлдыз бізде Томиристің кейпінде садақты алып қазір атқысы келіп тұр, бірақ бізге студияда атуға болмайды деп Диас кеңес беріп тұр. Тиіп кетсе ол бәле оңдырмай тесіп шығады дейді. Енді біз жаңа ұлттық өзіміздің садақ ату спортымен осы Садақ ату федерациясының көмегімен қазір кез келген өңірде баланы үйірмеге беруге болады деп айтып қалдық. Сол жайынан енді мен мынандай кеңес естігім келіп тұр. Сізден баламды осы садақ ату спортын алып барып үйреткім келеді деген ата-аналарға айтарыңыз. Қалай табуға болады үйірмелерді? Барлық өңірлерде бар екен. Жалпы негізі енді бұл басқа бар өңірде табу үшін біз өз жеке кәсіптер, жеке ашылған клубтар ғой. Сондықтан оны табу тек сол Инстаграм арқылы болсын, немесе біздің контакттар арқылы табуға болады. Бірақ енді біз жақын арада ғана спорт ретінде министрлікте тіркелдік. Соның арқасында бұл бұқаралық спорттың қатарына жатады. Тамаша, енді аламанды болса келесі жылдарда 23-ші жылы үміттенеміз, бұл спорт дамуға кірсе толық. Ертең балалар тегін қатысады деген үміттенеміз. Тамаша. Иә, ол тіркеледі, енді ол рәсімдерін бүкіл балалар біледі негізінде ата-аналар. Енді қараңыздар, мына бір қызықты дерекпен мен енді киноман ретінде мен үшін үлкен жаңалық болды. Жарнама кезінде Диас айтады, мынау біз кинода әбден үйренгенбіз ғой, садақты артынан шығарып алып былай атып жататыны. Оның барлығы не? Жаңа дейміз. Оның бәрі миф. Өйткені жауынгер заманда арқада тұрған оқ бізге сауытқа, бүкіл киімімізге өте үлкен кедергі жасаған. Енді не қылыш тасқан болсын, не ударға болсын қылыштағы артта тұрған оқтар өте үлкен кедергі. Мысалы, біз жауынгерде тек қана тұрып атпай, не қылыш таспаймыз, секіреді, құлайды, құлаған деді, артта тұрған оқ міндетті тұрып сынар еді. Сондықтан біздің аталарымыз, қазақтарымыз тек қана осылай таққан. Иә, мына бізді қазіргі Томирис ханымыз. Ана қара, образға кіріп алған. Образға кіріп алған. Арттан, арқадан шығарып оқты. Ойбай, ойбай. Ойбай, міне. Негізі құлақ басып өлеміз. Өзіңіз байқағандай бір қазақтың қанында бар дүние болғандықтан садақ қолға түсті, болды. Бүгін біз көрдік, ешкімге бермеді. Біріншіден бастап міндетті түрде тартып, ана қан оянып отыр іште. Бізге тек қана бір түрткі керек әрбір дүниеде. Негізі күшті. Алға қойған мақсатқа дөп түсіп, жетістікке жету үшін де осы садақ атып үйренгім келіп жүр енді. Иә, бәріңізді енді жаңағы айтқандай біздің өз садақ ату академиямызды күтеміз, келіңіздер. Бізде тек қана балалар емес, 7 жастан бастап 100 жасқа дейін деп айтамын да бәрін. Өйткені бізде үлкен қарттарда ағаларымыз, ақсақалдарымыз да бар. Жалпы университетте болсын, біз апайларымыз бар, мұғалімдер, ол кісілер де қатысады. Сондықтан неге жасқа қарамайды, және де қыз болсын, ер болсын қатар бірге жүреді. Менде клубта өзі қызық бар. Мысалы мен айтсам, қазір 100 шәкіртім бар, мысалы қазіргі таңда садақтан қалмайды. Соның 70-і қорықпай айтам қыздар. Соның 70-і, ойыңызды ойлаңыздар, тек 30% ғана ер адам болып тұр. Өйткені бұл садаққа өте қатты қызығушылық қыздарда өте көп өте жүріп жатыр. Білмеймін, мынаны вообще студияда керек емес біреу бар ма? Аса бір пайдасы жоқ біреу бар ма? Сіз жаңа сезіңіз ғой, бір тартқаннан кейін міндетті түрде жібергің келіп тұрады. Рас, бірден қолыңа түсті ма, бұл бала кездегідей ғой, ойыншық пистолеттің өзінде алғанда бірден оқтап аласың да, бір атқың келіп тұратын бір нәрсе іздейсің ғой. Дәл сол сияқты мынада көз нысана іздейді. Нені атсам екен, қайда тигізсем екен, мақсат қоясың. Тура сол өмірде де бізде әрбір мақсатымызға жетуіміз үшін мақсатымызды көруіміз керек. Тура солай нысананы көрдік. Садақ ататын жерге барыңыздар. Біз енді Диас Мырзанды шақырған, сол шақырғанымыз сол себепті садақ ату федерациясының көмегімен алдағы уақытта балаларымыз тегін қатысуы әбден мүмкін.
құрметті көрермен, келгеніңізге көп алғыс айтамыз сізге. Мырза, сәттілік тіледік. Ендеше бізде енді өзіміздің Гоги Джайзерімізде садақ ату өнерін меңгерген екен, бұдан не шықты бірге білеміз. Достар, мені қайда деп ойлайсыңдар? Мен садақ атуды үйренуге келдім. Міне, мына жерде. Мына жерде тұрмауым керек, мен кетейін. Қайырлы таң, достар, бүгін бізде садақ ату ол қазақтың салт-дәстүрімен біте қайнасқан қымбат мұра екенін барлығымыз білеміз. Және де бүгін маған ол жайлы Айман айтып береді. Садақ ату бізде көнеден келе жатқан спорттың түрі болып табылады. Қазіргі таңда осы жасөспірімдер арасында өте жақсы дамуда. Несімен ерекше бұл спорт? Неге барлығы қызығып, жастар келіп жатыр? Спортсмендердің өздеріне қарап тұрсаңыз, аристократтық түрде атады. Садақты жебені тартқан кезде, көздеген кезде балаларға өзінің алдына қойған мақсаттарына жеткізуге көмектеседі. Мысалы, психологиялық тұрғыда бізде көптеген балалар келген, көздері мысалы астигматизммен келсе, олар 1,5-2 жылда астигматизмін емдеуге тіпті жеткен. Яғни садақ атумен, мергендікпен айналысып, адамдар көзін емдей алады. Көзінде емдеуге болады. Қандай керемет. 7 жастан бастап балаларды қабылдаймыз. Ал үлкен адамдар, біз сияқты адамдар қатысады ма? Иә, садақ атуда осы спорттық жағынан үлкендерге ең бір ерекшелігі, үлкендерге ешқандай шектеу жоқ. Әр оқтың өзінің қаттылығы болады, және де қолдың ұзындығына қарай әркімнің өзінің жеке оқтары болады. Мына оқпен адамға атса? Иә, адамның денесін тесіп өте алады. Қорқынышты. Қауіпсіздік техникасы жайлы айтып берсеңіз. Қауіпсіздік техникасы бойынша, мысалы, оқты алған кезде оқпен бірге жүгіруге болмайды. 30 метр мен 50 метрдің арасында міндетті түрде 10 метр қашықтық болу керек. Балалардың арасында және қашықтық болу керек тұрған кезде? Иә, олардың арасында 1 метрдей қашықтық болу қажет. Біздің қолымызға киетін, мысалы, релиз дейді, релизді тағамыз. Бұл міндетті түрде садақ атуға бізге көмектеседі. Крага деп аталады. Крага. Оны қолды қорғауға арналған, мысалы, бұны қолдың ішкі жағынан тағып аламыз. Менің қолымнан келеді деп ойлайсыз ба? Әрине, мен үйретсем, сіздің қолыңыздан тура келеді. О, қандай керемет. Ал енді тарихи сәт, бүгін мен Гоги мерген болам. Кеттік. Яғни мына краган кием сол қолыңызға. Краган сол қолыңызға кірген. Ортаңыз босаққа. Сол қолыңызды тіке қоясыз. Тіке. Сәл қолыңызды ішке қарай тартамыз. Және мұнда үш саусақпен тартамыз шекті. Жағымыздың астына келеміз. Бұлай. Жақсы. Сіз садақ атқан сияқтысыз ғой. Иә. Керемет тұрыс. Мен өткен өмірімде бір сақтың бір қызы болған шығармын, мен білмеймін. Иә. Қазір құтырып, мынаны көтер алмай қалып жүрмін. Мынау қанша килограмм? Мұнда 26 фунт, яғни килограммда 11-12 килограмм бар. Менің қолымның күші бұған жетеді ме, жетпейді ме, қалай білеміз? Әлбетте, бірінші бастап жатқан садақшыларға біз ең жеңіл садақтар береміз. Мынау қазір ең жеңіліміз? Бұл қазіргі балалардың арасында ең жеңіл садақ. Ал енді атайық. Яғни, ату үшін мұнда керек. Мұнда үш саусағымыз қоямыз. Айтқандай, мұна былғарыда арнайы бөлінген жер бар. Қаттырақ тартыңыз. Я. Аха, сәл көмектес жерейін. Ал атыңыз. Жақсы. Жаман дейдіңіз. Дөп дейдің, нешінші номер анау? Бір. Екі. Сәл қолыңа. Опа. Қайда кейді? Қайда кетті қалды? Оғыңыз сұрттан үш кетті. Ба, бір өте кетпесін. Тіріме бәрі. Тағы датып көрейін. Мүмкін ортасын тегізерімін. Қарашы. Сәл қолыңа қарай алып көріңіз. Тамаша сезім, арасы менде, мынау бір шаршаған кезде, бір жымданып жүрген кезде, стресте жүрген кезде келіп атсаң, күшті релаксқа келеді екенсің, сабырға келесің. Сол себепті күйбелең тіршіктен шаршасаңыздар, біреу жыныңызға тисе, келіп садақ атсаңыздар болады. Гоги тексерді.
3 сағатқы эфиріміз аяқталуға жақын, құрметті көрмен. Оның өзінде де бір тағы бір жақсы жаңалықпен бөлісе өтсек артық емес шығар. Жансая Әбдімәлік биылғы бүкіл әлемдік шахмат олимпиадасында 3-ші қола медаль алды. Естеріңізде болса, Үндістанда өткен дүниежүзілік шахмат олимпиадасында Қазақстан әйелдер құрамасы 162 спортшының ішінен 5-ші орында шықты. Құтты болсын. Алғашқы тақталар арасында Жансая Әбдімәлік қола жүлдені жеңіп алды. Бірінші тақтада құрамадағы ең мықты ойыншылар ойнайды. Ал Бибісара Асаубаева екінші тақталар арасында 4-ші орын иеленді. Құтты болсын, құтты болсын. Бұл ғана әлемдік шахматшылар әлеміндегі жеңістеріміз бұнымен тоқтамайды деген үлкен сенімдеміз. Сәттілік тіледік қыздарымызға, ұлдарымызға. Ал ендеше құрметті көрермен, бүгінгі эфир осымен тәмәм. Сіздерге үнемі қайталаудан шаршамаймыз. Әр таң мүмкіндік өзгеруге, өзгертуге, түні бойы жинаған энергияңызды, эмоционалды кеңістігіңізді позитивке ғана толтырып, энергияңызды жақсылыққа, жеңіске, жемске жұмсаңыздар. Иә, бүгінгі таңыңызды, бүгінгі күнді керемет көңіл-күймен бастап, таңға жайып жандармен танысуға мүмкіндік бар, сондықтан кез келген алға қойған ісіңізге береке тілейміз. Сәтті күн тілейміз сіздерге. Иә, айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Ертең дәл осы студияда таңғы 7-де кездесеміз. Сау! Бүгін оянда, хабарды қос!